Assalamu alaikum Kazan eli, var mısızlar, var mısızlar. Bugün 2020 4-cü ilin 23-cü tamızı, tam 8-dən başlayıb bu Aqtau qalasında yığılıb yatırmız. Ötkəni Ulutau oblasından, Atrau oblasından, Qızılorda oblasından, Almatı qalasından, Astana qalasından və Maqistau oblasından, yəni Qazaxstanın 6 ölkəsindən respublikaya tanınan 21 cırçı yığılıb yatır. Hazır düşkə жақын біз бірінші өмір қарауылының қолынан шыққан туындыларымен таныс бастаймыз. Ондағы мақсат ақын сәулетші өмір қарауылының шығармаларымен және туындыларымен тарихи мәдени ескерткіштермен танысамыз. Сондықтан қазір бірінші Беке ауылының жанындағы қасындағы Беке қауымындағы Қаржау Бектұр Амалбегінің Әлменбегінің күмбезімен танысамыз. Одан кейін Қамысбай қауымындағы Kirege tamamen tanısamız. Ondan gelin Tercihlerin tamamen tanıstırıp Üçtağın'a giremiz. Kireverisi Ömür Karaoğlu'nun Şöberesinin Koltanbası Ağolu'nun kakbası mı tanısamız. Ondan gelin Ömür Balası Nazar'ın salgan Nazar Jolu'nun tanısıp Ağolu'a kirip Konağa açıcıp Ondan gelin Keşke konferansiyada kesemiz. Bugün gülüstör olsunlay. Al yerden Tanğı 9'dan yani 24 tamız Üçtağın Ağolu'nda Tanğı 9'dan 12:30-ға дейін, яғни түске дейін бірінші тур жыршылар байқауының, ал түстен кейін 2-ден 5-ке дейін екінші тур болады. Бас жүлде миллион теңге кімге бұйыратынын ертең кешке бөлісетін боламыз. Ал әзірге міне Қызылордадан басқа өңірлерден келген жыршылар дайындалып жатырмыз. Сәт-сапар тілеп қойыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Қазақ рухани жасай берсін. Маңғыстауға тойға келіңіздер. Olay olsa, özge öngörlerden gelgen jırşılar menen tanıştırayık jäne tilegin tiŋdäk. Bugün biziň änçi, jırşı, ustaz Ulutau oblasynan Kösbek Aýjaryk gelip bir. Hoş geldin. Hoş gördük bäke. Bugünkü eň jaş jırşı bul senin oluň Sartay e. Barşalaryňyzga assalamu aleykum diýip, birinşi maň gatnaşyp atgan talapkerlerge bäri oň bolsun, kutlu bolsun. Ömür Karaoğlu atamyzyň atyna bergeli jatkan мынау конкурс оқылып жатқан дұғалар бәрі қабыл етсін алла тағала. Енді сәттілік тілеймін барлығы да бір бірінен оза шауып тұрған жүйріктер алдына қара салмай оң болсын бәке. Сізге рахмет ұйымдастырып жатқан. Жақсы, енді өз әлімізше шауып шығамыз барынша. Ереже ұнады ма? Қандай сын ескертпе ұсыныс пікірлеріңіз? Ереже дегенде өте жеңіл емес пе? Өте жеңіл де емес, ауыр да емес. Енді өзіміз осы Маңғыстаудың мақамы болғандықтан кейін енді біз қиналамыз енді. Иә, сондықтан ереже де әдемі, мен өзіме ұнайды. Өйткені мен өзім Ұлытауда да, мысалы Қызылордада да конкурс өткізетін болсам, дәл солай өзім талап қояр едім. Иә. Сізден мен сабақ алдым да. Иә. Енді бас жүлде миллион деп жатырмыз ғой. Қазір бір жерде көлік тігіп жатыр, бір жерде 100 мың теңге, бір жерде өтпей жатыр. Иә. Жалпы сенің ойыңша осы жерді дамыту үшін конкурстар көп болу керек қой. Сол конкурстардың жүлдесінің ең жоғары байрағы қанша болу керек? Жыр даму үшін, жастар қызығу үшін. Мен енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, бір жағынан 500 мың теңге ақшалай, бір жағынан бір жылқы береді, болмаса 1 миллион теңге ақша беріледі деп. Енді біздің осы кезде айтыс жақсы дамып, осы бәрі де машина мінгізіп пәтерге дейін алып жатыр. Осы жырға қатысып жүрген, жыр жолында да дәл сондай нелер болса деймін, сияпаттар болса өте жақсы болар еді. Өйткені қызға қатысады, бәрі де керемет, жүлдесіне қарайды, бәрі де сол. Енді бұған дейін Маңғыстаудың ақын жырауларынан Өмір Қарауылынан басқа репертуарында ақындардан шығармалар бар ма еді, әлде бірінші рет жаттап жатсың? Осыны енді екінші рет жаттап жатсам десем болады. Өйткені Қашаған атамыздың бір екі термелерін білемін. Өтірік айтпай ақ қояйын. Қалғанын енді жаттаймын. Өйткені өзіме ұнайды осы Маңғыстаудың. Енді олимпиадаға, е болмаса футболға арнайы сараптама жасап үш алтын аламыз немесе Испания чемпион болады деген сияқты пікір айтып жатады ғой. Иә. Бүгін миллион кімге бұйырады деп ойлайсың? Екі ақ адамды айтуға мүмкіндігің бар. Екі адам өзіңнен басқа. Иә. Біреуі Абылайхан Бектасұлы, екіншісі Қасенхан Кішкенеев деп ойлаймын. Өйткені ол жігіт те осал емес. Қасенхан да бұған дейін де осында келіп, бұған дейін осы жерге келіп келіншегі де миллион алып кеткен, бас жүлдені енді өзі де алып кеткен. Иә, 500 мың теңге ақша ол кезде. Ақша емес, енді жүлдесін айтайын, орнын айтып жатқан ғой. Атақ абырой ең бірінші.
Biz de akşağa bula gelip durgan yok biz. Aytır osu Маңғыстау унагандан кийин махамдары жана да өзүңүз айтпакчы каскашалдардын термелери ай деп айтып отуратын со кисилердин термелерин биз сүйүп тыңдайбыз жана орундагыбыз келет. Сол үчүн келип отурук осу Маңғыстауга. Барлык катышуучуларга бирөөс тилек. Бирөөс тилек Алла Тагала тил мен жактан сүрүндүрмөсүн. Алла аброй берсин дейм. Амин. Я. Тилекчимин барлыгына. Сәттілік өзіме жеңіс. Бас жүлде деп. Қарсыластарға сәттілік десе. Кемшігімде қатысып отыр, кенжігімде бас жүлде деп қойыны. Құрметті көрермендер, біз қазір Штанға шығайын деп отырмыз. Әділ қазылар алқасының мүшесі, белгілі таңбатанушы ұстаз Мұрат ақымыз айтты. Мұрат аға, енді өмірде өмір қарауылын алғашқы насихаттаушы өмір қарауылының шығармаларын газеттерге жариялаушы біз енді оқушы кезімізде сіздің бүйрүңүзбен сиздин жарнамаңыз тоңуңузбен тааныштык кой энди. Сизге өмүрдүн чыгармалары кайдан келди? Жалпы өмүргө деген өмүр караулуна деген махабат кай жылы пайда болду? Себеп 91-ші жылы, унутпасам 91-ші жылы Тәнен дейтін инім бурун бирге турганбыз, көрүшүп турганбыз. Я Саетөстө. Ол өзөндө болду да, сол өзөндө бир жакка баратам деп келди. Ол кезде мен байланышта жумуштанам. Узакбай Жыраудун немереси. Я. Сосын келип әңгүмелесип отурган кезде bir kitap berdi dedim bana. Bir adam, bu atalarımın kitabı. Bir neşe moldağa körsetip edim. Hiç kim okuya almaymız deyip aytti. Bu başka bir dene deyip. Endi akelip tastaş deyip söyledim. O kezde men alıp kadimge. Bu kulptastardı yazuğun karap jürüm de. Kağızga yazgan yazuğdu. Kolmen yazgan yazuğdu. Onu karap jürgen jok. Sodan bir iki aydan keyin be, üç aydan keyin be akelip berdi. Кәдімгі баяғы журнал, шаруашылық журналы, бірдің етір кейтін журнал, соған жазған араб әріптерімен бірінші бетінде Қырымқұл Қазжанұлының сөзі деп басталған екен. Енді оны ары қарай кішкене тісім бадын қырамын. Содан жүрім, мен жұмыстамын, арасында келгенде қайта-қайта қараймын. Қарап отырып-отырып, сосын япырмай дейім де қоям. Сосын бір уақытта ойладым. Келесі бір тақырыбының басы, мен шайхлар мен пайғамбарлар туралы деген екен. Соған түскеннен кейін маған кілт түсті қолыма. Бүкіл пайғамбарлардың аты. Сол енді бірте-бірте оқып, үш жыл отырдым сол кітаппен мен. Бірақ арасында қол тиген кезде. Сосын сол 93-те соны түгел қазақша әріптермен түсіріп, мына 22-ші микрорайонда шығармашылық үйі дейтін болып, соған әкеліп, жаңағы машинкеге басқан соған тапсырдым. Сосын бірнеше бет қылып, үшіне қылып саламыз ғой машинкеге. Сосын біреуін жаңағы Тұрдыға сол күйінде кітабымен апарып қолына бердім. Тұрды дегеніміз Ұзақбай Жыраудың баласы Өткілбай, Өткілбайдың баласы Тұрды. Сосын Тұрдының қолына бердім. Ал мынау енді сенің атаңның шығармалары. Иә, деп. Сосын сол Жырдарияға шықты түгелдей. Бірақ енді одан кейін ана кітап табылмай қалды да. Көп адамдарда күмән пайда болды. Әзен ағамда, тағы басқа да. Бұл мына кімнің Ақтастағы Ниязханның жазбасынан көшіріп бізге берген деп. Соның ішінде өмірдің шығармалары болды. Өзінің шығармаларымен қатар. Негізі өзінің шығармалары. Және өзінің қолымен жазылған. Бір қызығы басында жазған бәлені шайдың көп декабрьдің ішінде. Декабрьдің бәлені жұма или анандай күн деп күні жазған. Сонысымен енді сол Зүкеңнің несінен сол арқылы таныстым. Сол бір күні жаңағы үйде шұқынып отырған еді. Қазір компьютерден түспейміз, ол кезде машинке ғой тарсылдатып. Сөйтіп отырған кезде Асан Әбдіріп дейтін ағаша ағам келді. Журналист. Иә, Жаңа Өмір газетінің мықты несі. Сол не болсын деп сөйледі. Әй, мына бір нені қарап отыр. Бұл не зат? Ұзақбай шайырдың жазуы екен, соны түсіріп едім, енді машинкеге салып жатырмын дедім. Шайырдың деген сөзді айтты деп сөйледі. Ол басқа жақтан айтатын сөз. Ұзақбай Жырау деп сөйледі. Қырымқұл Ұзақбай Жырау деп бізге елге танылған деп. Сосын сол ал маған бір несін жіберші деп сөйтеді.
пәни дүние, жалған дүние пәни ме? Пәни дүние бірдеңе дейтін десін, сол жаңа өмірге басылды бірінші. Сосын келесі бір кездескенде басқа ешкім жоқ па екен оның ішінде? Бар кімнің? Өмірдің термесі. Өмірдің термесі бар, дедім. Жүгір деп сөйледі де. Сосын ол сол не Маңғыстауға да шықты сол кезде. Яғни 90-шы жылдардың басында насихаттап бастадыңыз. Иә, сонымен бастадым. Енді өмірдің сәулетшілігі жөнінде. Сәулетшілігі жөнінде тікелей жаңағы біздің Алданазар дейтін қауымымыз бар Жарымшының ар жағында. Алданазар дегеніміз Ертөлеп батырдың ұрпағы. Иә. Ол кісі де батыр болған ғой. Алданазар имені ғой. Негізі Алданазар бай болған, мырза болған, сондай не болған. Әрі өмір атамыз бен құрдас деді ғой. Қатар. Қатар. Ол қазір арасында бір-екі жас айырмашылық болып тұр екен. Бірақ оның салынған уақыты 1909 жыл. 1909 жылы Алданазар әкесі Емен мен Қожбанға біреуі 7 жыл қайтыс болады, біреуі 8 жыл қайтыс болады, 9 жыл үлкен ас береді. Бұл ас көп жерде жазылмаған 1909 жылы. 150-де үй тігілген. Сол асқа келген кезде, сауын айтқан кезде Алданазар былай деп айтыпты. 20-ға шығып тұрған 30 жігітім бар. Тойды түгел өздері атқарады. Сондықтан тек қана қонақ болып келесіңдер, құрметтелесіңдер бүкіл ағайынға. Ал енді жаңағы сауынның несін тігетін үйлеріңді өздерің білесіңдер деген бар. Сол асылық болды ма білмеймін. 3 күннен кейін той тарайын деп атқан кезде бірінші күркеті келіп, өңірек дейтін ауырмен ауырып бір адам ауылдың шетінде сол кезде карантин бар екен. Төбенің ар жағына апарып қостырып береді. Оған тамақты сол өңірекпен ауырып жазылған адамдар ғана апарады. Онда да қолына бермейді. Қасына апарып қойып кетеді. Анау босаған ыдыстарын алады, әкеліп қайнатып бәрін кәдімгі солай. Бірақ таралып кетеді сол. Таралып қызмет көрсеткен 20 жыл түгел кетеді. Өзі кетеді Алданазардың 9 жылы. Бұл да бір өте сондай қиын жыл болған эпидемияның кезінде. Сосын там салатын уақытта өмір атамыз өзім саламын. Негізі 9 жыл бұл да бір үлкен нәубет жылы болған. Жаңағы ауру жалпы мал да қырылған сондай болған. Соған байланысты ол сол ағайынды көмек ретінде жасаған. Тек қана құрдастық емес. Себебі жоқ Алданазардың өзіне там салатын адам қалған жоқ. Екі бала болған, бірақ кішкентай балдар. Олар екеуі де қайтыс болып кеткен, ер бала жоқ Алданазарда. Сол ағайындығымен салған. Енді кеше саған жаңа жоба деп жібердім ғой. Тәжі сұлудың несімен копия ғой. Бүкіл несі. Сәл кішілеу емес пе? Кішілеу, иә, кішілеу, кішілеу. Жалпы өмірдің қолтаңбасының ерекшелігі. Біз енді өтіп бара жатқан кезде мынаны өмір салған деп айту үшін басқа күмбездерден, иә, басқа керек етамнан ерекшелік почерк қолтаңбасы. Жалпы қырымқұлдардың қолтаңбасы, қырымқұл шеберлерінің қолтаңбасы ол күмбез. Күмбездің ерекшелігі. Күмбез қылып шығарылған. Дулыға сияқты да. Көбінде тіке шығарып кетеді, әйтеуір биіктетіп қояды, солай қалсын. Сонда бірден білуге болады, сол күмбездің дулыға сияқты болса. Енді жаңағы дулығаның да керегесі кейде биік, кейде аласа, сондай болады ғой. Сосын енді жоғарғы жаңағы төменнен көтерілген төрт құлақтың жоғарғы үсті де бірдей. Сосын терезе, есіктің айналасының рәсімделуі де бірдей. Сосын енді ой өрнектерінде де ұқсастық бар ғой. Бір кемшілігі сол 9-10 жылдағы жаңағы арты итшүтінде жалғасып кетті ғой. Сондықтан болу керек, боялмай қалған. Сызылған, бастап боялған, бірақ аяғына дейін боялмаған. Сондықтан оны мен кішкентай күнімнен көріп өскен жаңағы Алданазардың несі, күмбезі, сол өмір атаның деп, сол кезде баршалдардың барлығы сөйдеп, әрі ағайын, әрі қатар деді. Енді 2-3 жас дейтін қатар ғой бәріне. Бірақ сол тек қана қатарлық емес, ана қиындықтың кезінде кәдімгі үлкен жүрегінен шыққан бір көмегі болу керек деп ойлаймын. Енді өмір ақынның шығармаларының жалпы ескерткіштерінің насихатталу деңгейі қандай? Сіздің сараптамаңыз бойынша өте төмен, орташа, жоғары. Енді төмен деуге болмайды, жоғары деуге де келіңкіремейтін шығар.
А бирок жогору болуп жүргөн бир нерсеси бар энди азыр. Бул жаршылардын репертуарында бар. Өмүрдүн чыгармаларынан эмне калганы жок сыякты. Жана бул адеми айтканда да адеми айтылып сол нерсе менен өмүрдүн сөзүнүн маанисинин тереңдиги болар болсо силерге унайтыны. Жаштарга да тыңдарман халыкка да унайтыны сол тереңдиги болар деп ойлойм. Сонун элде жеткизин киресе. Энди жаршы дейтин бул сонун мураны жеткизүүчү жана насихаттоочу ой. Кейде ойлойм сол жагы ана арнауларын сол кимге арналган, неге арналган экенинде косу керек сыякты бир алкыйсага. Әүвел ассалому алейкум баршаңызга. Шақырғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Қош көріп жатырмыз. Осындай Маңғаз Маңғыстаудың азаматтары аяқ қолымыз жерге тегізбей, сондай бір құрмет көрсетіп жатыр. Өзіміздің замандастардан, осы Маңғыстаудан жігіттермен жақсы араласамыз. Соның ішінде Әнуарбек, Аманғос, Бағдәулет Толыбекұлы, Жарасызғалиев, Алпысбек Оңайбайұлы деген жігіттермен сондай бір шығармашылық, жалпы достық, ағалық, інілік қатынастамыз. Бұған дейін конкурсқа қатыстың ба? Әлде бүгін бірінші рет қатысасың Маңғыстау облысында? Маңғыстау облысында Форт Шевченкіде Мұрын Сеңгірбек, Мұрын Жыраудың конкурсына қатысып, үшінші орынды иеленгенбіз сол уақытта. Содан кейін осы екінші рет, Алла қаласа. Сәттілік. Енді Мұрын Маңғыстауға келіп жүрсің, бірақ Үштағанға келген жоқсың ғой, бірінші рет. Бірінші рет келдім. Сенің ойыңша Үштағанды қалай елестетіп тұрсың? Жалпы Маңғыстау даласының тегін жері жоқ қой. Қай өңір болмасын, сондай бір арқаландырып тұратын жер болып елестеп кетіп тұрсың. Сенің ойыңша екі адам бас жүлде алуы мүмкін, өзіңнен басқа? Мен Алла қаласа енді бәйгеге түскенде аттың бәрі бір дейді, жүйріктің бәрі бір дейді. Сол үшін де қалып қоям деп ешкім келмейді ғой. Иә. Қай қайсысы да мен үшін бас жүлде алады. Неге мен екі адам берсе? Менің ойымша екі адам Қасенхан Кішкенеев, Жәнібек Жақсан. Екеу. Сосын өзің болуың. Жоқ, Күмісбек. Содан кейін. Алла разы болсын. Тілек қатысушыларға. Мына тебінгісін терлетіп алыстан атартып келген сондай бір жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар жан жақтан келіп жатқан жүйріктерге шын жүрегіммен сәттілігімді тілеймін. Алла бағана айтып жатқандай тілмен жақтан сүріндірмесін. Алла жар болсын. Өмір қаралы атамыздың әруағы қолдасын дейміз. Құрметті көрермендер, біз қазір дәл қазір Ақтау қаласынан Үштаған ауылына қарай жол тартамыз. Баршаңызға сәттілік тілейміз және Қазақстанның 6 өңірінен келіп жатқан жыршыларға рахмет айтамыз. Ақ жол болсын. Ал барлығымыз сәлем жолдаймыз. Малбағар Меңдіқұловтың кітабында Қамысбай қауымындағы өмір мен назардың бірлесіп салған сағана тамы деп жазады, ол мынау ғой. Және бір күмбез тамның авторы өмір мен назар деп айтады, немесе өмір деп айтатын шығар, ұмытып қалдым. Енді күмбез там болғанда мына күмбез там ба, көрсет міне. Ескі күмбез тамға мынау санаулы. Қалғандары бар, біздің санаулы. Және мынау міне, мына жақты көрсетші. Мына күмбез там болмаса, ана күмбез там болмаса, ана болмаса, оның артында. Ал мына жағында уже күмбез там жоқ, ескі күмбез там. Осы бес тамның біреуінде өмір салған болуы мүмкін деп қадағалаймын. Кітапта осылай жазады. Мынаның күмбезі ме? Келе ме? Міне, Мұрат ағам бір вариант айтып жатыр. Мынау конус тәрізді сол келетіндер жұмыртқа ұқсап шығады ғой, былай сол қырым құлауы қолтаңбасы деп айтамын ғой. Мүмкін мынау болуы мүмкін. Қазір қасына барып алға қараймыз. Ол жаңай әлі Үскімбек Алмамбетұлының Долбұлақ желең дегенге. Thank you.
Şıldardın basında hazır restorasyon gelip osu kesildi, şöngü getirdi. Evet. Şöngü getirdi. Bu vakta ona Kürmet kürmendir biz Ağıyık kavmına geldik. Onda oğlunun canındağı Tercihsulu'nun kümbezinin canının kasında durmuz. Baypak Orazalı Bay'ın zayıbı Karjau Bürküt kızı Tercihsulu'nun kümbezi. Osu kümbezinin restorasyonu deyinge körgün kisilerden yazı boyunca kabırgasında 4 yol ölen bol deydi. Ömürbay Ömürmenin şebirlerin Alaştan asıp ustap önerlerim deyip kere. Şimdi osu Tercihsulu'nun ırpaqtarının adından, tumalastarının adından biz Karjau ağayındardı Kazakstan'ın tükbir-tükbirden çakırganız. Şimdi osu da katısı oturgan kisilerden adından Nurbegin ağa, akparatlı bizge şınayı, nahtı, şama gelgince bir ılımı dayıkterge suyunu otur. Bayan da berseniz, al eger Nurbegin'in bolcağımı nemese aytkan faktilerinde katecelleri bolsa, kemşin tutarı bolsa, komentariyle kaldır, pikir bildir, sonsuz aytuğa bolat. Şimdi ılımı direktörde şıkan da bilmiyorum, bırak yestigenlerimiz endi. Yılın içindeki aksakallarımızın, emin osu Orazal, Baybek Orazal'ın ırpağı, onlar degen ağamız atırauda tırıp, үлкөнгүсү келүү керек эле энди. Ден соолугуна байланыштуу келе алмаган балдар сол кисилердин айтуулары, өзүбүздүн акелерибиздин айтуулары өткөнү мен осу Байпак Оразалынын кыздан тууган чөпшөгү болом. Ягъни жээнибиз. Менин атамдын нагашысы осу Байпак Оразалы. Бүлөнсө дарыдан баштасак Байпак Оразалы биздин эсимиз боюнча 11 тумарас болгон. Акеси Эсен деген бала, Эсен деген эсүрүн Эсен деген чал бай болгон, сан менен салтанат менен жүргөн Оразалынын өзү сахый байлардын бири, мына Адайдын Сахи байлардың тізімінде бар елге мына Қожаназар жаңа Қожаназар қосылған елге сахилік білдірген бай ие қайыр деген сол енді жаңа сән салтанатпен жүреді екен бірдей киім киеді екен 11 баласы мен жаңа Есен дейтін Есірлі Есен дейтін байпақ шал жиын тойға барғанда бірдей ат мініп бөлек үйге түседі екен бірге балдарымен сондай бір жиын тойға барғанда екі баласынан басқа 9 баласымен бірге барған екен сол жерде көз тие ме әлде басқа бірдеңе бола ма не керек
9 balası мен өзү бирге өмүрдөн озуп кетет. Эми баары бирдей эмес, ауылга келгенсин байта 1 жарым айдын ичинде. Сол артында калган Төлөкө, Оразалы деген 2 баласы калат. Сол баягы 9 туумаласынын малын да, айелдерин де азып айтырыл турган жаа калмыктарын да кылдай бөлүп алат. Оразалы менен Төлөкө, Оразалы өлкөнүн Төлөкө кичиси. Сол мына Таяш Сулуу биздин апамыз, Каржо Бүркүт дегендин кызы. Айтырыл турган кыз экен. Яны киши инилердин бирөөнүкү болуп тур го энди. Сону кызды аялган. Бул апамыздан Оразалдан Макаш деген бала тууган. Макаш деген бала ол кисиден урпак бар деп айтылмайт. Ажар деген шешемиз, яны сол Макаштын кемпири 1964 жылы кайтыс болду деп осы атыраудын төңөрөгүндө окурдун төңөрөгүндө деген оң карагам жакшы билет анда агашыбыз. Сол маңда кайтыс болду, бирок одан урпак кал деп айтылмайт энди. Сону менен кыздар болгон болуу мүмкүн. Ал энди жанагы Оразалдын өзүнүн негизи 10 эркек баласы болгон. 10 эркек баласы урпактары бар. Бирок эми бүгүн мына жерге чыгып келген сыяктуу. Оң карагам келимди айтып эт. Үлкөн киши го, 80ге жакындап калган киши го, силерге эмнесине айтамыз. Вот кызым Таяш Сулуу дегенде сулуулуктун символу болгон деп айтат. Бүткүн кызы Бүркүттүн өзү 5 баласы болгон Ерменбет, Жирменбет, Меңдал, Аташ Сейит деген Бүркүттүлө Ерменбет деген атамыз 1887 жылы жазууда төрт төлөкөнүн старшыгы болгон экен. Сондой жазуучу Курмандан Кулбаев ауырыңыз Алла ыраазы болсун архивден сондай бир дерек чыгарды. Бул энди болсо тамды салууга жанагы 180 бие деп тур го энди мына тамды салууга 180 бие. Экиси бирге 99. Энди бул аталарыбыз шеберлигин көрсөтүп турганда бир кулап жок кандай бийик астында өнөрлөрүн карасы кысаларына дейин алгидеп кетпей турган 101 жыл болгон асырдан асып кеткен шеберлерибиздин мыктылыгынын колдорунун шеберлиги осунда турган өмүр аталарыбыздын анын балдары ал тоң болсун, кабыл болсун. Энди мын жерде бир адам беш кайда, домбыра кайда? Бастырылып жатыр. Баршаңызга сәттілік. Еламан жұртыңыз болсын. Қош келдіңіздер тағы да. Ауылда қанша адам тұрады? Қанша шаруашылық бар? Қанша кәсіпкер бар? Қанша мекені тұрады? Орталығы Үштаған ауылы. Жарма сазды тағы да екі елді мекеніміз бар. Сауысқан су өндіру орталығы бар. Суы балдай, жігіті нардай ауылымыз. Ауылда 2000-дай халық тұрады. Барлығы да мал шаруашылығымен бақталық әдісімен жұмыс жасайды. Иргетасы 28-30 жылдары қаланған, содан бері халық көбеймесе азаймай өмір сүріп жатқан жағдайымыз бар. Маңғыстау ауданына қарасты Ақкен ауылдық округіміз. Өмір қарауылының атына өтіп жатқан конференция мен жас жетермешілерге бір ауыз тілегіңіз. Барлық конференция өткізушілерге де оған қатысушыларға да барлығына сәттілік. Оның ішінде Құрметті көрермендер, біз Ақтөбе ауылына, яғни Үштаған ауылына келіп кірдік. Үштаған ауылында ауылдан шығып бара жатқан жастарға, ауылға кіріп келе жатқан қонақтарға қош келдіңіз айтып, мен мұнда да шақырып тұрған Үштаған құтты мекенім стелласының авторы, Өмір Қарауылының шөбересі, яғни Өмірдің баласы Назар, Назардың баласы Нұрмұхан, Нұрмұханның баласы Енді мынау атамыздың құрметіне беріліп жатқан асыл республикалық жастар конкурсы және республикалық ғылыми танымдық конференцияға оң көзін айтамыз. Енді тамсалушының шеберлігін қазір ұстап келе жатқан және республикалық деңгейде танымал тұлға сіз, қазіргі топта сізді осында сұхбат алуды ұйғардық. Біз бірнеше жобаларыңызды көрсетпей ақ осы Үштаған ауылына құтпамен ғана таныстырайық деп тұрмыз. Өйткені сіздің өзіңізге бөлек арнайы бір Қош қаттан.
Kimin barasın, tas kesesin. Sonan onu yanarın. Meşinin çok vakti var. Yaptı kesken tas, lok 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 keser. Sonan meşinine kiyin. Sonan alıp gelip bizim kasadan bulundan ya. Kırkta şasaydı, üstte şasaydı. Kelekadımlar aradı. Sonsun yani 56 yıldan olsa zol saldı. Zol salgandı o senin başına iyi tipi. Sonra da adamlar canağı ağaçıymen geldi. Yunus da sat, şeyvayla canağı savadı. Bak döndü, kıp mal çamalı var ya. Sonra bu döndü, biz de döndü. Olsun meşin kulasını da yasakan yol var ya. Sonra döndü biz döndü. Başlarını bu sapkozun meşinini ayladık. Sonra döndü başka yakta mıraman yok, koşturmadan kalap. Kalıp demiş bu ya. Düzgün. İyinin kaydanma kalıp demiş, tırtı evvelde yiğitimiz ölüp bitken, evvelde yiğitimiz korkatı çaktık, yazıratın yok. Arzından tırtı kalasını kolay verdik, yazıratın. Kulağında olmayı bırak, çıkanda kıyımdık, ne demedi? Biz çıkkan yokuz. Bir iki yıkız çıktık değil mi, onun kayvakta şakadık. Ben katkanı vakta şakadık, yazdığım şakalımda da. Sonunda yakışı yok, çıkımın ne olgan yok. Işıksız yol o ya. Işıksız yol. Kimseye çıkkınca o sürdüm kulak, o sürdüm kettim. Bu yerde bir peyemiz var, bu yerde var şah. Buna ödeyin ötken şarağa bir ağız tüleyiniz. Buna şarağa ödeyin ötken, zırsılar konkursu. Ödeyin ötken şarağa, zırsılarla... Sapatlayın, onun berinde canağı, nesip olsun canağı aldarında koygan milletleri orunda, ber de züldü alsın. Amin. On olsun, biz kendi atamız zırsı, canağı... Nazekin sonun eski ilerin yani eski yazı koyun. Sonra Kazakçı'ya avdarıp yani bilge yazdırsı oturatın. Yani biz yazı sonu dertlik ki sonu düşürüp şeydir alıp sonra Nazekin sonun bölümleri bitti böyle yazdı. Şeydir ya yazıp gitti aslında. Nazekin bir şeyler adam da iyi su aldı, monşa saldı. İyi de atım iyi bir yıkı. Ben konuyu söyleyip senin çoğun yani kıyım da okuyun. Sonunda şeyler adamda okuyun. Şimdi Kombi'ye bak. 76 yıl sağlık dediniz o ya. Siz de kulübe dediniz mi? Ben 65 yıldan beri 83 yıla değin Uzu Sapkoz'da şoför oldum. Onun Nazekeng'in yalpa, jamına Jekeng'e aitip oturup o. Onun beri istegen ekmekleri, obal ne gerek, bol bütkül yildin ağzına soruktur aytatın engemelerin ekmeklerini yazan geçti. Ya münevrilerde bir taskesken yer var mına bağırda. Berde o suçaltardın kolmen kesip, kolmen dayındara taslara. Sosun yerinde, yakında osu bir ekşil tabutların yolsalıkanda osu kimden başakayının balası Aydos. O şunun bir mal sadakasını yasap, olsun buna şaldın, mıncırda özlerin kanı görüyorsundur, şaldın evveldeki 26 yılı salgan jolüt. O vakta sıra kural çok, yağı şokur, ara, balta, çüymen, sonunda kuralları bulgan. Olsun yiyende bir aydın üstünde saldıkta, o şurada yağı büyün, akıl tükken, malın ekkergen, yağı kuralları, bərdə sonday qamqorluq yasağan. Sosun bolğan osu basaraya qatışan bir iki adam boldu. Birəvi jamaada vəli digiz boldu. So basaraya qatışan. Birəvi qamsoy ötügüdür digiz boldu. Sosun başqaları kimlərdə bir gün yasaq, iki gün yasaq getkən adamlar yalpı boldu şurda.
Sosun ben özüm olsa kulu bugün gideyim. Özümden elektri her zaman meşinim var. Ben de buna yol çalışırken değil. Ben bu yoldan nasıl kendim yoldan yoldan taştan kaçıp çalışırken. Ömen güzel kumak. Burnu kullanmayan adama kişkene kıyın da al bizler için bu. Күндөлүктө жүрүп жүргөн жол болгон. Дагы бул жол салууга эмне кажеттилик болду? Мына жакта кимге баруу керек? Кимге жете алмай атсың да? Бул жерде салганда бул жол салуу себеби мына жерден тунат тунжакпай айналып келгенде мына жерде келменин орталыгы жарма жерде. Куштаган менен жарманын арасын жалгастыратын эң кыска төтө жол да? Ия. Ия. Ол убакта төрөгө айналып барганда 24 км. Сосын эле мына менен кулап барган убакта 17 км жүрдүм. 40 kilometreye yakın otobüs. 40 kilometreye yakın otobüs. Sosun yedi var, kelimenin ortalığı olmadığı yerde kelim getimge bırakası var. Bu vakitinde yedi buna tavdan çıkarmayı tutumdan daha kıyın. Sonu benim nazikliğinin bastaması benim. Sosun yolda bastaması. Bu yol kaç yılga değil kullanısı da buldu? Daha bu yol 2020 3 gün bayılası oldu. Oğan deyin adam kulağı sürdü. Oğan deyin kulağı sürdü. Sosun ende tümek rahat kumdan kança degemen kişkene kıyında boldu. Bırak ende olay batıp kalıp kişkene iletke kumdan ondan jağdaylar boldu. Oğan zan burada basıp kalıp. Bırak uşuğu yok adam aman yok. Ben teknika olmasın anday bunday bolmay durmaydı o ende. Şimdi bugünkü şaralarga, jaşılarga, kalımdarga tilek. Mına Karımkul urpaktarı, bäriñde o şerge kelip, Kuluşlarında verip, osu bayağı atalarımızdan istep ketken jumıstarını körüp, osuğan kolda körüp, körsütüp atalarına köp köp rahmet. Bunday şara elde de bola berer. Bıra deyitürgan menin atababanı kadırlıyor ardında kalan tuğan tumalaslarının bana şağan emirlerinin mündeti de oylayayım. Al, buna bastabatkan talapların oğun bolsun, uzağınan bolsun. Buna sizler de buna jağın, jigitler. Buna bastamaçlı jastar, sizlerin de talapları oğun bolsun, jalgasın taba bersin degim ben. Amin. Assalamu alaikum. 90 yıllık tarihi var Kuştağan ağında. Hoş geldinizler. Ömür Karaoğlu atamızın 160 yılı. Respublikalık tercihde ötüp atkan, dengede ötüp atkan köpterme sayısına osı jaşlılardın adamlar kıttı olsun. Jaşlılar men gelip atkan osı elimizin ülkede ülke tanışı azamatları, varlıklarına da kalıqın adamların kıttı olsun deyim. Amin. Ben de olsa sauletçi, kalıq şeberi, Ömür Karaoğlu olsa Ömür'de özünün şeberliğin kümbiz tamdarmen Aspanas Nurajay deydi o ayında. Özünün de ağı kesenelerimen, napıştarımen olsa ösü künge deyin kultan basını kaldırgan olsa Özkelen Arpaqa ayında. Мәдени мұра болып жалғасып келе жатыр. Енді Өмір атамыздың өзіменен бірге жұмыс жасаған ұлы Назар атамызда қалық шебері осы өңірде үлкен кесене күмбез тамдарын салып осы болашақ ұрпаққа өзінің қолтаңбасын қалдырған ол енді әртүрлі осы өңірді зерттеген деңгейде барлықтары жазылған халық шебері атағын алып сондай дәрежеде өңірде аталарымыздан басқа да мықты шеберлер болған сол шеберлермен деңгейлес аталарымыз енді мен осы атамыз Назар атамыз осы шеберлік кесене жұмыстар жүргізген уақыттарында осы жетпес тауының жан жағынан маңайынан ауылдың төңіректерінен кесенелерге осы жердің жергілікті тасының жарайтынын байқап осы жерден тас өндіріп өз еңбек күштерімен ол кездерде де құрал саймандардың кішкене қолға күш түсіретіндей уақыттарында аса бір қиындықпенен төзімділікпенен тасты жерден көтеріп шығарып алған ол үшін бір аралары метр жарымдай метрдей құдықтар қазған жіңішке орталарын арамен қосып сол тастарды ағашпен сынаға су құйып ағаштың кісінетін
tabiri nelerine faydalanıp söz müstahar olsun müstahar yasagan. Bundan yine de iş durumu çözüp gün vaktlerinde yine bu se yetmiş tavun bu se mana sonra bitince ki zarma yıldı mı ki inmin yetine aralas turuşun mana sarvaslık zorunda. Alkol müstahar var. Sonra bu se yine çoğu bu se tavdan ki plasa sarvaslık at yine de olmasın. Aynat bilse yürü şakırmday yol bu şehirden özün jobasın jobalap osı taudan kulağı için yol salgan ağıldın adamları ülken kişiler sol kezde Katar adamları bari kömektesip osı jolda kulağıga koldansıga bergen köp jıldar boyu kizmet etip turgan jol sodan beri kim kele endi tabiri kubulus jaŋbardın şayıp ketuwinen şıgıstan sokkan jeldin kuştilігінен жаңа айткан енді кішкене қолдануға тиімсіз болып тұрып қалған уақыттарда болды. Сосын енді қайтып қалай енді қайтадан жөндеуге керек уақытында енді қазіргі заманда техникалық енді көмек керек. Өзен мұнайгаз мекемесі ауылымыздың әртүрлі жұмыстарына көмектесіп тұратын еді. Олардың бірі болды осы жолға өзінің жаңағы камаз тракторын жіберетін болды. Сол кездегі енді өзен мұнайгаздың құрамында жұмыс жасап жүрген Шеркешбек Болат ағамыз марқұм сол енді атсалысып осы жолды енді қызметке қайтадан қосуға өзінің жаңа көмегін көрсетті. Оған осы жерде бәріміз ақылдасып жиналып осы атамыздың жолын жаңғыртып қайтадан жасаймыз деген ойменен осы жерге жиналып осы жолды енді мүмкіндігіне қарай жаңартып жаңадан салды қапталынан. Себебі енді бұрынғы жолды қайтадан жөндеген уақытта шығыс жақтан соққан жел құм шығартпауға кедергі жасайтын болып оның алдында осы құм сауысқан жолдан құмдан да бір жол салып көрген жігіттер ол жол енді енді шағылдан енді жол болмайтыны белгілі болып құм басып басып сосын енді осындай жарсықтыңнан жол салатын жалғандан кейін де осы жақсы қызмет етіп жатыр. Енді қазіргі уақытта енді осы 54 жылдан бері бастап алынған жол 170 жылдай уақыт енді атам жөн жазылмай тұрып қалды. Оны осындай сіздер сияқты телерінен адамдар келіп айтып жүр де бұл енді атақ жөнді жоқ ұялған жол енді ұрпақтарға аяқ деген жазып қоймай ма екен дегендей сумен енді осы биыл сәті түсіп енді осындай бір жазып қойдық тумаластардың ішіменен бірігіп бәріміз сау болың енді барлықтарға да. Енді жобаның авторы кім? Неше жерде бітті? Жобаның авторы болғанда енді осындай ескерткіштер Маңғыстау өңірінде бар, әртүрлі түрлі қылып салынып жатыр. Енді осында енді Қуан ағамыз әли шебер осы Маңғыстау Қызылтай өңірлерінде өзен өзен маңайларында жақсы ескерткіш туындыларында осы атамыздың жолында жұмысы аяқталып міне аллаға шүкір жақсы осы енді қызметі енді ұзағынан болсын әумин. Енді осыған енді мен көмектескен жаңағы мекемеде жұмыс жасаған азаматтардың барлықтарына сау болсын айтамыз барлықтарына мына атамыздың ұрпақтарының атынан рахмет. Сөйттер енді мен бәдір ойлыбай деген жаңағы айжанның кластасы құлаштың кластасы жылдан бері шоқырмын. Сонда деп мен совхозды ең аяғында деп құлатып шыққан адам 2000 жылы. Менің көп жұмысым осы мына белгілі жарма бетінде болды. Неге десең әке шешем сол жақта болды сосын. Болды енді осы таудан құлаған осы 81-де түйебайдиды ағам етіп келіп құлатқан. Сол уақытта мен яз мұғырдым жоқ бір едім. Содан бастап мен 98 жылға дейін осы таудан кететін болсам осы жолда құлайтын едім. 16 жыл совхоздың шөбін тасыдым.
kalkan ben de kuladım, yük ben de kuladım. Şöyle kalkan. İlgili de sol vakta yaradı. Yağabey yükün aytkan, alış yolcu yakın oldu. Alçıl koğuzdas, o şuradan herkes kulak kulağı yayın yapış adıydı. Alin. Tek kulağı kapaylandı, şıkı kapaylandı. Kulağı kapaylandı. Şuradan sen kız, olsun. Aydar bay bir şuanlık deyince, traktörme çıktım dedi. Bilmeyim onu. Şıkkan çıkmadan dedi. Bayağı tiyemez, Jamaaday Samarkand deyince çöpür. Boldu o tanesini çarşıklar. Şuradan, bana kumun ortasına gelip batıp bir durun nevrelen gelip biz balaklarımız da onda ağırımız olsun aslında oturadı. O çağırmadı. Son kuru tüzgün. 2000 yıllara kadar kullansın da olmaz onda. Jangbir çayıp etti dediniz mi? Ya ya. 98'e deyin kuladım ben. 98'e deyin. Koştaydın ağamına tavuğun aslında gel. Konuşlandı. Son bir gün tekrardan çöpke varatıp kalkan ben kulak varla. Şalma selam verin de bağırmayın. Boşaldı. Bu yerine kulağın aldardı olsun olsun. Ya olsun sana cagaylardan gel cündü dedim bana. Bana kim cündü olsun oğlum. Boşaldı o yolda köşüme kaldı. Sonra ben şaldın aytkanına keyif almaya kaldı. Oradan başka bir pastiyanın üstüne kulak dedim. Dilem oğlum. Çöpke elinde kuladım. Bunun tavuğu 87 yılı. Tiyve sıkıl dedin benim bacam. Soğuştum buna kaç yol böyle oydan. Oksa çıralım ben. Ben çıkardım atağındağın yolu koyup ben. Reyindik su o diktin var neydi bayağı. Sonra da şöyle de bitsin de. Ya bana bir 5-6 kuruş şüverdim. Tiyve koyup. Son garajın rimşiler menin şoförler menin göndüydü o şöyle. Tiyve sıkıl ökün ana. Bunu ötüşer. Aslında şetki salgan yerleri var. Semen kıyıp. Azadın burası da bizde Köpenov Amantay'ın bin zavodu menen su akelip koy dedi. Su kuyup etse kası negin jumsağa eken. Sol son jöndürgen sol oldu. Ondan geniş kim jöndürgen yok. Bırak jöndürmeme menen kulattı. Sen köz üyrenge adam kulay bere dedi. Ya mana kaytkan oşo oşo. Hiç kim işteme bolgan çok. Bayağı babış dedi. Üç gün ayağı asıldı. Onu görmüyor. Başka менин атым жолдош Абыл Касиев, улум Көрпө. Осы ауылга бир шат аттым бар Назакен мен. Бала кезинде көрүп калдык о кишилерди. Үштаганда ойноп жүргөндө он жаштарымызда көрдүк. Содан кийин о кишилер энди өмүрүн өттү го энди. Сол убактында Назакен энди убактында ол убакта шеберди аз колунан келген сол ауылга кызмет жасаган үлкөн адамдардын бири. Мына жолду көздөрүн аңгыма кылып аткан бул сол кездеги колхоздун убактында баягы Ленин колхоздун убактында. Kısa jarmaydın yerlerge katnaşu üçin jaqsa tike salınğan jol. Sonu qazaq texnikanın bara vaqtında kestire almay otqanda o kişiler qolındağı balta menen, şapkı menen, soqır menen, süyme menen osılay jol sat o kişilerin yerleri zor deyip esepdi. Onun ömürden ötkenden keyin qalğan qazığın o saqqolun şoförleri köp. Alıstan alış jolda jaqın qılıp, mana da tike qulap bara yerine tez bardı. Jaqsı qızmet etti. Özimizde son şeş jağasın körip, qızğın gördük. Sözlerim Nazakan dediğinden bir tağı bir şatakta var mağın. Bizim üyelerime jaksı körüşü aralaskan, elde aralasamız balzarmenin. Nazakan bizim üyelerime jaksı körüşü ol, ülken kişilerden sol üyde kelimdere aytkan, sol bizim üyelerime şeşeme aytkan koy, sen bir balalı olasın. Birinci üç balanın altını özünü koyup kötem de, yolda süpe, kenes süpe, bak bek de. Kalganın özlerini koyarsın der bek de. Onun özü de ülken bir körüğündülük, ülken kişilerin jaksı kasetli. Nazakan aytkan. Sonunda yani siz da, nazar ömürlü koygan atpen jürsüz. Ya ya. Sonunda özüm özüm iştardım jaqsa aqnasını bildireyin dep osı otursa kelip. Aman bolsun mana bala çağa tuumurastarının äkeşesini jasap ketken jaqsı joldarın halqqa tanıtıp jaqsı bolsun dep mınanda memirden dost koyup atkan ülken jumısın dep koldan kelen adam. Semeyler osunday ıntımak birlikte bolsun. Dentleri sağ bolsun. Bastara aman bolsun. Jasap atkan merekeler oң bolsun dep. Ибло Стелла ибло тус сау шаралардын аясында ушу 65 жылдыктын аясында атканбыз. Жана ушуксуз жол болсун. Ушул жолдон жана жакшылыктар келип, жакшылыкка баштайтын жол болсун деген тилек айтабыз. Эски негизги турмушка назар атабыз. Сал жол менен биз азыркы таңда жаяу түшүп келе жатабыз. 50-60 жыл, 70 жылга жуук кызмет эткен жол. Қазіргі кезде қолданыста жоқ.
Bırak tarihi mağazı olsa nazar yol biz devlet şurada kilijatımız. Şimdi o şaralarla baylansıdı bir ağız aytarınız olsa. Assalamu alaikum hürmetli görürmenler. Buna yönde ben nazar. Aldığınızdan tür. Nazar'ın demiresinin Kılçakaz degen balasından tarayım. Olsun nazar'ın 24-25 yılları жүрөй озап жүрөй. Ош жолду салып мына сапкоздун вактында бири-бирин сапкозго пермиге катнауга жакын жакындатуу үчүн салган го жерде. Ошо артынан кайтадан ремонттаймыз ба деп өзүм мынайгадан Бекбат агамыз баштап сол техникалдар ошо жерден кулатып баштап эдик. Ал мен ажа кумга жалгасып калатын болду. Артын көрсөтүп жиберчи кумду. Ана со кумга жалгасып калатын болот, эртең чыгат нокта так кумга кыйындоо болот. Кумга чыгуу кайта кыйындоо болот деп, со бул жерде жумушун токтотуп, со мына жагынан кайтадан жол салдык. Жаңадан машинке минип түшөтүн кылып, ошодон жолун бери карай жүрөмүз, жогору карай. Кел. Sonra Bekbat degen özüm aygazın kömegi men Bekbat degen ağam ушул жерден кошумча жол салып берди. Казыр энди со жол менен кулап атыр. Сау болсун, оганда үлкөн рахмет. Алла сабаптан жасын. Алла сабаптан жасын. Жол салган, көпүр салган, кудук казганның сабабы эки дүйнөдө бар го. Эки дүйнөдө бар деп айтылат го. Казыр таңда со жол менен кулап атыр энди. Бирок эми негизи тарыхый жол, назар жол го. Шарага катышуучуларга сәттілік. Ал енді мына өмірге әкеміздің 65 жылдығына қош келдіңдер. Келмегендер сөз берсеңіз бағдарламасынан тікелей көре аласыңдар. Жастарға жақсы шабыт пенен, көңіл күйменен бәріне тілектеспін. Тек сәттілік тілейміз жастарға. Туу жан-жақтан Қазақстанның облыс облысынан келіп отқан жаштарга көп көп рахмет. Тек жерде жолдо жүрө берсин. Ой болса, жармадан чыккан жолаушы назар жолдо жаштарга амандыкта, берекелерде катнай берсин. Жанада амандашып жатырбыз келген кезде. Мына Жакең мен ош жерге дейин бирге отуруп келип аңгыма айттык. Энди Жакеңден бир жакшы кабарлар эстидим. Назекең әуелі араб әрпімен жазады екен, сосын Жәкеңді отырғызып қойып қазіргі әріпке сен жаз деп айтып отырады екен. Мына Бердіханнан бір әңгіме естігенмін, үйінің анау басқұрлығында жазу болды деп. Мүмкін сіздердің бір кезде түскен суреттеріңде болмаса тағы бір жерлерде сол қағаздар бар жоқ па, соны іздеу керек сияқты. Соған көмектерің қажет. Сол жазуды мен оқи аламын, қандай аташы жазу болса оқи аламын. Ақмырзаев Мұрат дейтін адаммын. Соны сіздерге сұраймын. Қазақша ма, арабша ма? Бәрі. Кез келген жазу болса болды. Кімнің миінде болса болуы мүмкін, мына кімнің миінде. Назар атамыздың баласы Хасан Назаров. Мынау ашылып жатқан атаның жолына қойылып жатқан белгі құтты болсын. Атамыздың 65 жылдық мерейтойы құтты болсын өмірге әкеміздің. Досы барлық ұйымдастырып жатқан, келіп жатқан, Ұлытаудан келді, Атырау келді, Ақтөбе келді, Астана келді, Алматы келді. Маңғыстаудың жерлестермешілері 21 қыз жігітті жинап алып келдік. Кешке жарты түсті күндері, ертең таңертең таңнан түске дейін бірінші тур, түстен кейін екінші тур болады. Бас жүлдеге 1 миллион теңге берілді. Және бұл конкурстың ерекшелігі, мысалы Қашағанның конкурсы өткізе 5 жер айтылады да, соны түгел 21 жер қайталап шығады ғой. Қалай орындайды? Мынада өмірдің 20 жыры түгел айтылады. 20 жыршы 20 жырды бір-біріне айтып жатыр. Яғни жыр қалмайды айтылмаған. Толығымен айтылады. Және басқа да Қырымқұлдың ақындары Асан, Қожа, Ұзақбай, Қисықбастардан да айтылады. Бәрін бірге қамтып жүреді. Енді осы шараға байланысты бір ауыз тілегіңіз жастарға, балдарға, өмірден қалған жаңғыз немересі болса. Ал енді мына келіп тұрған ауылымыздағы үлкені бар, кішісі бар. Мына тумаластарым бәрі жақын жоқтар. Жақында жаңағы атамыздың нелерін тойлайын деп жатырмыз. Тұрайды ма? Соған келіп мінде зейнақталып, сөріп келісіп жатқанымыз. Ал енді.
Başkanım bizim yaptıklarından özgürlüğüne rahmet. Tek iki kişi bana gelip durma ağırlığına boğazan sürükte süpürüm için. Berin de aman borun, sağ borun. Yerden aman jaksılık koydu ötüseyip. Tek jaksılık basın. Әкеңіз туралы ел айтып отыр ғой, Назар деген кісі туралы. Енді өзіңіз айтыңызшы, Назар деген әкеңіз туралы. Қандай кісі еді? Сен бүйтіп, бүгін қиын ғой. Біреу шеберлігі, мінезі. Шеберлігін оның қасында жер берген адам мен бала кезімде. Мына қосқап біз мына жерге келіп, құрпыта сендерді кесіп, оның да әдістері бар екен, тастарды кесіп отырады. Бәрін істеп мен Ya bana yoldurdu da benim bir sıradan kumbetsin yok buna. Baltan'ı benim ben anı yoldurduk bu. Çok güzel tınlarını indik, gördük, bildik. Eken bizden o... Şimdiliğe... Bari seçtiğim de beri o işlemek evimiz. Bugün çok önemli. Bugün kökümüzde bu yüzden sana tarihi kitaplarda yazıp atma çıkar. Ben bunu okusun durganlarım kadar Tumanaslar Tumanaslar kaldı Ben zarım da yürüdüm Yani o da yürüp oldu Aman bulun, aman bulayım Hiç kadar canlan tıkırım bir Oğlum, bana bana veririz Saudara, kendisini saklıyorum. Kendisini biriktirdim. Yarın ben de adam onun bile elimiz sağ olsun. Yaşkan da zamanı görmeyik. Bala şahımız da ben bulsun. Yine olsun da bulup herkesin adaların yaşı kormet dediğinde ben suyuyorum. Sonuçtan olsun herkesin bala şahı da yaşı olsun. Neyse bırak. Onun bile çağırı nelerin verin. Tıktat Söyle söyleyerek Ne var ya? Ait kalınız kesin Al Ay kurbalar ay kurbalar Kurbı sündün ay buldular Kara kayıtı ve koy kurbasa Susanın basaday bubular Жақсына жақсына айдемеңдер, үйін жақынына ай жақтаса Бақсына бақсына айдемеңдер, ашқанда балына ай таппаса Жарсана жарыса айдемеңдер, айқанда сөзін ай тыңдаған Көпшілікпен ай жақпаса, қатанда қатан айдемеңдер Алғаныңда бабына ай таппаса, алғанын бақса қой бат қылып Елдіңде мауқы қой басылар Жасанған топан ай қосқасыны Жүректіңде мауқыдай басылар Сөйлемей нығыбай кедейін Ағалар аңсабай тұрғасын Домбыралай қолғау алғасын Шамбарында жайнайын Тілбарында ай сайрайын Қызыл тіл тәңірім ай берген соң Сөйлейді ғонай мен айдай Сөйлейді ғонай мен айдай Қандай тұғынай ел қайда Бәріміздің ай қаларымыз Бір төбенің ай басында Әй бәрімізде қаларымыз бір төбенің басында Уақыт бас өтіп үлгесі Ай бәрекелді Құрметті көрермендер бүгін сағат 19:00-де Үштаған міндетінде Өмір қарауылының 65 жылдығына орай өтетін Республикалық ғылыми танымдық конференцияға шақырамыз Алыстан әртіс шақырып, жүрші шақырып, ұйымдастырып атырақен, оң босын. Бұл әркімнің қорына келмейсін жат. Әке атанасын есқару дейтін, бұл жақсы сәт менше. Ал, талаптарың оң босын енді. Айтқаныңыз есін. Оң босын. Құда. Аспаныңыз ашық, деніңіз сау болды осында. Мына дастархан дейтінде осы қанша жаман болғанмен қазір дастарханына қойды. Жайнап тұр. Баяғы біз дастархан жоқ, мынау да жоқ, нан мен қуырдақ мен шай менен өткізетінбіз. Қазір бәрі бар.
Her zaman dedik çaynaktır. Yoktuk çırp olsun. Bibi çırp olsun. Aman bolumdur başlarına mı? Buyur sizi. Kuda. Yüzdün, köptüm yüzün bilgençe birden altın degen ber. Benim oğlum 87 mi? 86 mı? 38 yıl tuğamın. Bosa. Ştağının boyunda tuğuz kemin. Mal vaktim. Oturdu. Onun 10 şaklı bana terbiyeli gözüküp. Arası da ayrı korup. Sıkap kolun koyayım bağlı. 86 veri oğlum. Balların beri de yaksı. Şunsta. Beri olsun. İşte adamların vermen bir gömürsü gönülürüz. Adama varız, uçurdu çatır. Hakkilerimiz arayıp verir. Yesimiz? Yesim, nömür değil. Ha? Nömür değil. Ömürdün kudası nömür. Yeah. Tıp testten çıkmaydı nesim bu? Yeah. Rahmet sağ olunuz, aytkanız. Mal bakkan adamım, mal bakkan. O, uy bak olsun. Mal deyitin, kışkendayından baldırgan mal. Koysun, koysun. Mal baktırıp yürütü bırak koyun. Malda süyümegen bala, adamda da özgünde süyelmeydi. Alacaksın. Söyleyip durgan bala da bize aldın bala. Akersin, beni tanıyımız özgünde. Ben de körüp durgan balam siyak. Al endi bir yerde oturgan, jaña tanıştırılgan azamattar, jan jaqtan kelgen konaktar, mınau Ömür atamızdın şeberliginin arkasında sizbin tanısıp oturgan mınau karjaular, sosun baskan mına jır sayısına kelgendir, barlığınızga en birinci amandık. Menin bir ustazım Bölüyü Jonakınılı deyitin aytatın et. Zaman bolsaq da adam bolayık, adam bolğasın aman bolayık de. Aman bolayık, barlığınca jeñisleyimiz. Akmırzaev Murat Tölöp. Mikrofon jetekenge berek. Al endi mına atamızdın. Mına biz adaydın beş yürüge abıl nurum kaşağan aralbay aktın degen kişiler. Ertelikte estik baldık da. Kengi mana Sugur, Uzakbay, Ömür, Asan degen kişiler köp egiz asker biz estigenmiz. Kengi hazırda son ülken eñbekteri jarıkka şıgıp mineki bayağı Ömürdin termesi deyitin bol. Sonu osı bizdin jaldın termesi aw deyim şamas birewge burup jibergen sekildi. Ömür termesinin kuralısın karaganda tabi bizdin awıldın nesine keledi sekildi. Ne sonda yani bu Ömür degen kişinin ağındığı jırawlığı öz alına koyandı. Mineki sonu keyingi urpaq däripdep osulay mineki däripdep jatkanına ariza bulamız. Ärine bugün eñbegi mına urpağa koyan berdiğan eñbegi küçtü. Al osulay ul adamnın Jırın halkka nasihattauga kelip atkan jan jaktan kelip atkan mana jas jırawlarga tabis tileyim bärine de. Amin. Aynalar nasarlan jaksy etip kanam. Bärin de baş jıldalın. Bosu. Biz Bäyimbet awulda da oy sırap kolmayt bärine de bir baş jıldalasın. Aydas pen köbür şıgaradın bu. Aman bolun, aman. Ali endi başıldı alarsınlar almasınlar orada turgan işteyecek bırak babamızın şarın son boylarına sinirip aytıp jürsendir sol sol koy maksatın bar alaman bolunlar aylar al mına toydun iyesi rahmet aylar baban kolda jürsün bayağı kim deydin Kayışbay deydin kisi bol ataqtı Kayışbay deydin palvan bolgan жырау болған, жыршы болған. Мына кішкентай 5 жасымда әкел қояды дейді. Бір жыршы келген болды. Со қасына отырамыз, үлкен кісілердің аңды болған ғой. Сөз алып қал деп. Сол жартылай алам, жартылай қалып қояды. Ал құйып аламыз ғой. Сол жаған арна ертіп береді. Екінші ауылға барғанда бар, алып ал деп. Сол тұттық дейді, жыршы болдым дейді. Қашаған ақтан нұрым аралбайлардан кәрім керемет. Айтатын кісі. Содан бір күні
жастык дегенди койсо, жастык мастык дегенде адам ар нерсеге орундурат кой дейди. Дарыганы бир астына жетип алганды жеңип желденип турган кезимет дейди. Далада турдум. Ай, менен киши басым эч ким жок бул дүйнөдө дегендей. Бир атты адам келет экен дейди. Атты адам карасам 4 кишти келген ызгарлау. Ассалаумалейкум, алейкум салам. Ой, отагасы жаткан турган күрөсүңүз жокпу деди. А, мастыкты карашайсыз дейди. А деп карады карагама катты сыгарлана деген. А, кайратың калыбыңа сыймай тур экен ау. Кел күрөссөң күрөсөйүк деп. Устаган бойдо алып урту дейт. Бая. Мәссага. Содан бая куйрогунун шаңын кап сазасын алган сарбазда үйүмө бардым дейт. Былай жаттым төксөм калай чыгып калдым. Былай жаттым, былай жаттым. Азадан буулуп бардым дейт. Содан бирөө сурасам мана ким киши десем, ой, бул атакты кисин Өскүнбай болгон кой деп айтты. Тап келмеске тап келген экенсиз деп айтты. Ой, есим болса агайным кой, апырмай деп түскөн үйүнө барсам, конагасы дайындалып атыр. Ат соктуу болуп келген ба? Көзүнүн шырын алып атыр экен дейт. Ай, мына жастыгы түскөрдү кой дейт ау. Жаңа киши түрдү боятын. Ургондон түргү түткүнү, ургондон түрткөн жок дейдин барга. Алар каратта жайма шарак деп айтты. Ага, агама келсе байкама белиңиз ыстап коюп, кеширесиз дейдин. Саршамай кишкен телез шалады дейтсе. Өзүң жыгынып каласың да. Кеширим сурайсың деп айтты. Не кеширим сурайсың? Ага карагым айтты айтты. Естип атырым деп. Оюңда өнөр көп кой деп айтты. Жаршылык өнөрүң бар экен ау. Аттың жоргасы секілді қарағым. Ешкімге зияны жоқ. Аттың жоргасы секілді жұртқа жайылып алған мен өзіңе жайсыз болады ау деп айтты. Ана қарағым. Мағынасы бар ғой. Сосын палуандық өнерім бар. Палуандық өнер емес тасты деп айтты. Ол өнер болатын мен. Біреуді жазым саласың. Е, өзім жазыңдар. Сен күні мен жаңа берсін, жаман шал менен де жығылып қалды. Бір тасты. Сенің бойында құдіретті өнер бар ғой, бұл шеберлік деп айтты. Бұл ұста. Әрі там не салады. Сосы жерде зергер темірден. Міне, сол өнер сені шыңға жетелейді. Халыңа беделің болады. Итше жағаласып бөлім оған, жақсы болмайды деп айтты. Сол айтқанда мен тастап кеттім. Жаршылығым менен ұсталығымды қатар атқардым, бірақ ұсталығым басымдай қорып кетті дейді деді ау. Сол секілді өмір атамызда ұсталығыменен шаршылған қатар алып жүрген. Кемеңгер ғой, кемеңгер. Ал құтты болсын ал мына белі бар. Тамсалатын сондай кісі болған деп естиміз. Оның бір жағында Назар дейтін баласы, ол да сол тамсалып құлпытас жасайды. Ана мынау қолынан келген сол әкесінің өнерін пайдаланған адам. Сол Назардың баласы қалып отырған қазір мынау қаса дейді. Назардан қалып отырған. Ақ қалған ана балдар немерелері Назардың балдары. Қасан, басқалары да өмірден кетті, ұрпақтары бар осы жерде. Әуелден туып өскен жерлер болса, итқараның бойы. Осы бірге өстік, бірге жүрдік. Мал бақтық, колхоз құрдық, совхоз құрдық. Бірге еңбек еткен адамдарымыз. Ар жағынан танимыз. Өмірде шалды көргеніміз жоқ, оның басқасын көрдік. Назарды да бәрінде. Жаңа ассалаумағалейкум деп көпшілікке амандастық қой. Мына нағашымыздың 165 жылдығын жасап жатқан ұрпақтар, нағашыларым тек кәкеміздің әруағы қолдай берсін. Әрқашан тек желеп жіремеп, демеп жүрсін. Иә, есесін Алла жеткізсін. Тек бұдан ары қарайғы 170 жылдығы бар басқа да шаралары атқарыла бергей. Енді алыстан келіп атқан жаршы әнілерім сендерге де
үлкен рахмет. Мына біздің нағашымыздың, атамыздың жолын дәріптеп сөзін халыққа жеткізіп жүрсіңдер. Өнерде тек қанаттарын талмай, самғай беріңдер. Мына жетақан бастаған, Мұрат ағам бастаған ағаларыма да рахмет. Жетақан мен әңгімелесіп отырған дейтінің өзі бір ғанибет. Екеуміз бір Шымкентке купенің ішінде бірге барып, үш түн тыңдап жетақан. Бір тамаша сонда. Мұрат ағам сыра белгілі ағамыз өзіміздің. Ал тек қана мына алыстан келіп атқан, мына жылойдан келіп атқан ағаларымыз, сіздер де уақыт бөліп келіп атсыздар. Үлкен рахмет. Алла сыйласын. Ал енді кәкеміздің рухы асқақтай берсін, аты жаңғырай берсін, дәріптеле берсін. Әрқашанда аманшылықта басымыз қосыла берсін. Рахмет. Ең айтсам, ән салып, қалғыңдар ұйып тыңдасын. Түрелік келсе алдыңа өлсеңге айт турасын. Жолдас болсаң ақсымен, менгер мыңға бір басын. Жалғарып кетпе сәлгерде жұмысың бітеп тыңғасын. Қайта келмейді орнына әй алмаста қылыр сыңғасын. Жолдас болсаң, шаманмен ашылмай таудан бір басың. Ата-ана деген ұлықты өлгеніңше сыйларсың. Шаман неме жарыңды құдай жыпты ғасың. Мал дегенде жақсының қай уақытта орны бөлек, жақсыны естен шығарма жарлы екенде. Баласын қазан аттың бақпай қалма, қан түсіп аяғына қалды екенде. Ой, қара сусамайды аққан менен, бәйгеден жабы келмейді баққан менен. Барағы тазы болып түл қалмайды, мойнына алтын қарғы таққан менен. Ей, таққан менен. Ей, есекке жүгартқан мен түйе болмай, сиырды көп сауған мен түйе болмай. Шаманға жақыным деп сырыңды айтпа, аузыма қысылған көңге болмай. Не болмай. Ей, жабын жауғамын де шалы бар де, шаманды көп мақтама малы бар де. Болмайды қарғасын қар қайырған мен, шошқаны сыйпаман өзі шалы бар де. Ей, жануар дейм. Олмайды қарғасын қары қайырған мен, шошқаны сипаман өзі жануар дейм. Ей, жануар дейм. Мына жетің аты Әубекер, одан кейін Зина, Маржан дейтін қарындасым, мына жерде Абылай дейтін менің балам, осы представительдермен келіп отырмыз компаниямен. Ал аман болыңдар. Аман оң болсын бәрі, құтты болсын. 165 жыл деп жатыр аталарыңызға енді. Көп-көп рахмет, шаңырақтарың құтты болсын. Жақсы қарсы алып жатсыңдар. Жұмыстарың алға баса берсін. Аман болайық, деніміз сау болсын, жақсылықта кездесе берейік. Көп-көп рахмет. Қабыл болсын бәрі.
Marza apa, bir ağız açacağız. Hoş geldiniz. Al, Bertihan, yani Bertihan bastağın olsa sizden əulet, Ömirata, buna bastağın şaralarınız oğun bolsun. Tarihta özünün şeberliğimen izin kaldırgan atalarımızdan ırpaqtarı onun ısın ərgale jalgastırıp, sol şeberlikten arkasında bizden atalarımızdan kesenesi tırgızıp, olarga mängilik eskertkiş ornatıp etken. Bәріңізге көп-көп рахмет. Мына мекендеріңіз құтты болсын. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Біздер енді мына Бердіхан мен қазір телефон арқылы танысып, сол байланыста болып, сол Бердіхан шақырғаннан кейін келдік. Енді бүгінгі шараға қатыстық. Сіздерге көп-көп рахмет. Алла сыйласын сіздерді, бәріңізді де Алла сыйласын. Тек қана жақсылықта кездесейік, осындай тойларда кездесейік. Рахмет. Құрметтеріңізге рахмет. Al endi hürmetli konaklar, assalamu aleyküm der tağı da. Buna bizler Bektur Atan'ın ırpaklarımız. Buna Bердіхан olsa şarvanı bastağından bizlerime kabarlasıp, olsun atalarının üstünün jasatı batırım, jasatı ayıklı batırımız. Sonunda olsun da konferensiye ötüzeyinde batırımız de. Olsun 3-4 ay bunu kabarlasıp, Atıraudan kezdesip, yüzdesip, tanısqamız. Енді бүгін со шараға куә болып отырмыз. Бәрің аман болыңдар. Біздер жаңа Бектур атаны шөбересіз. Төрде да жаңа со кісіден атамыздан біз бала бар екен, соның екеуінен несі жоқ та, ізі жоқ та, үшеуінен үш жерде үш баласынан үш үйдің адамдары отырмыз. Мына шетте отырған Мақат дейтін көкеміздің баласы. Одан кейінгі отырған мына Зина Әубекер, Жұмағали дейтін кәкеміздің балдары. Қайда тұрасың айтып бол? Ол кім Боранқұлда тұрады, арана қарындасым Апорида. Бұлар Құлсарда тұрамыз біздер. Біздер Құлсары, Қосшағыл, Жылойдың төңірегі. Мен де сол Жылойда тұрамын. Төремұраттың несін балдарымыз, жиендеріміз, шөберелеріміз. Осы шараға келіп деп қатысайық деп атамыздың басында болайық деп келдік, таңертең бесте шыққанбыз ауылдан. Содан бері енді бірге жүріп жатырмыз. Ал Бердіхан мына ұйымдастырып жатқан шараң құтты болсын, мерейлі болсын. Ата бабаның аруағына ас беру дейтін, ата бабаның басын қосып, осындай үлкен өнер иесі болғасын, өнерін дәріптеп жатқаны өте орынды. Құтты болсын, оң болсын. Бәріңізді аман болдыр, мына алыстан келіп жатқан өнерпазды балдарым, өнерлерім үстем болсын, осылай жалғасын таба берсін. Ал танысып жатырмыз, білісіп жатырмыз, бәріңізге де құтты болсын. Енді мына осы атамыздың, өмір атамыздың ұрпақтарын баршаңызға да аманшылық, саушылық тілейміз. Ал біздер енді болдық қой мана, рұқсат сұрайын ба деп отырмыз, Бердіхан. Конференцияға қатысасыз, шалдың тамын жасады. Қолыңызды ұстап тұрып сөйлемейсіз ғазы. Тікелей эфир сол жақта. Мынаның бәрі WhatsApp, Instagram жыншыпырып мына түсіріп жатқанда. Ал енді аман болыңдар, сау болыңдар. Осындай жақсы үрдісте, жақсы денсаулықта жүре беріңіздер. Қонақтарым да енді қош келдіңіз. Мана сөйлеп кеттік қой енді. Мына енді атамыздың 165 жылдығы болып отыр екен. Ал құтты болсын. Оңынан болсын, мынау енді артында қалған ұрпақтары жалғастырып, мынау енді жақсы жасап жатыр енді мына. Оң болсын бәрі де. Аманшылықта, жақсылықта кездесейік. Ал жақсы күндеріміз көп болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет сіздерге де көп-көп мына құрметтеріңе жасап жатқан. Келгеннен бері құрметтеп жатсыңдар енді. Бұйырса ертең несіне қатысып. Жүреміз біздер де ауылға. Мен осы ауылдың кемпірімін. Абысын қайнағаларым бәрі кетіп қалды. Қазіргенде үлкен болып отқан түріміз мына. Қош келдіңіздер. Жылдарыңды самғай берсін. Барыңыз бас жүлдеге ие болың. Аман болың. Сендермен отқанымызды дәреже көріп отырмыз күшті. Біздің атамызды асқақтата беріңіз. Мында мақтанып жатырмыз. Жизин атамыздың әңгімесін бәрін естіп. Аман болың. Деніңдерің сау болсын.
Amin. Айтқаныңыз келсін. Иә, болады. Ал Айжан апа, сіз де қасына барып тұрыңыз. Қадірлі, бүгінгі біздің Маңғаз Маңғыстауымыздың, оның ішінде ұштаған ауылымыздың әкеліп жатқан жан-жақтан, алыстан, жақыннан келіп жатқан мына жыршы балдарымыз, сіңілдеріміз, Боранқұлдан келіп жатқан қонақтар, жеткізген аға, Мұрат аға, сіздерді сіра танимыз. Бәріңізде осы бүгінгі мына атамыздың 165 жылдық жыр сайысына қош келдіңіздер деңбет. Қадамдарыңызға гүл бітсін. Бәріңізге де Алланың нұры жаусын. Мына ертеңгі сайыстарыңызға, жырларыңызға жақсы Алла тағала шабыт бергей. Жеңу міндет емес. Осыған қатысқанның өзі, осындай ел көргеннің өзі, жерге көргеннің өзі, осындай жерге келгеннің өзі, бұлдан мұзығы өзі де бір үлкен дәреже ғой. Аумин. Иә. Тек ауылыңызда жүре бермей, міне қош келдіңіздер. Иә. Осы дастарханға да қош келдіңіздер. Енді мына Мұрат аға сізді білеміз. Біздің кәкемізді дәріптеп жүрсіз, насихаттап жүрсіз. Біліп, оқып, көріп жүрмін мен де. Алла риза болсын сізге де. Иә. Ал енді не дейміз? Мына ертеңгі мына біздің әулетіміздің істейін деп атқан шарасы оң болғай. Абыройлықпен өткізейік. Иә. Ағалар сіздерден де жақсы әділ шешім күтеміз. Мына балдарға, балдарымызға, сіңілдерімізге бәріне сәттілік тілеймін. Иә. Жолдарыңыз болып аман-есен ауылдарыңызға барыңыздар. Ертең енді жүзе салмай қалып атсақ. Енді өмірі әкемізді сіра. Ақындық, онымен қатар сәулетшілік өнері бар екен. Жаман бір айтып отыр, енді сөз көбейтпей қояқ. Аталарымыздың бәрі түрлі-түрлі қасиеті бар. Ақындық, сәулетшілік, тамшылық. Жаңағыда жаңағы Назар әкенің салған жолының ашылуына барып келдік, шашымыз шашып келдік. Сондай осы аталарымызды біздің мақсатымыз енді інілеріміздің мақсаты ғой енді. Біздер бір жаққа кеткен адамдарымыз ғой, қолпаштап келіп осындай кетіп жүрген. Мына інілеріміздің мақсаты оларды дәріптеу, насихаттау. Ертеңгі болашақта ұрпақ, осылардың балдары, олардың балдары. Мына кім, өмір әке деген кім? Осы ақын болған екен ғой деп біліп жүреді. Осындай іс-шарадан, осындай өткен екен ғой деп мен түсіріп атыр, соның бәрін ертең көреді. Бір жағынан. Мысалы, Назар жол дейтінде ки мана көрді, бардық енді бәрі көріп атқан. Сол жолмен өткенде, мынау менің кәкемнің кәкесінің кәкесінің жолы екен ау. Мысалы да, соның осының бәрі тарихта қалады ғой енді. Сол үшін сондай іспенен ата баламыздың кім болғанын бәрін насихаттау жолында істеліп жатқан іс-шара ғой. Құтты болсын, оң болсын. Осыған біздің әулетіміздің барлық адамдары жаңағы атсалысып жатыр. Бірақ соның ішінде де, осы қара шаңырақ түсіп отқан менің Жаңбырбекте інім. Иә, шырылдап жүрген міне Айдос дейтін інім бар. Ата бабамыздың жаңағы тамшылық өнерін ары қарай жалғастырып жүрген. Сол осы інілерім соны жалғастырса, біз ата бабамыздың аты өшпейді. Пәленшенің немересі, шөбересі сөйтіп жатыр, бүйтіп жатыр. Міне ар жағында мәселе қайда жатыр? Бұл дәріптеу, насихаттау, арттағы ұрпақтарға соны ұмытпайтын болып жеткізе беру. Міне менің інілерім сол дәстүрді жалғастырып келе жатыр. Алла оңынан берсін, талаптарыңыз оңға бассын. Осы неден таймаңыздар. Жүз сомың болғанша жүз досың болсын дейді. Міне мынаның бәрі ертең жүз досың сенің. Ана жақтан келіп жатыр, мына жақтан келіп жатыр. Дастарханың жайы батсын. Алла тағала бір қолыңнан шықса, екінші қолыңнан береді. Міне өстіп мол дастарқан қашан десек те мол дастарқан осы үйде біз тіпті ана осы үйде қалай екен демейміз, тек жетіп келеміз. Осы жаққа бір тойға келейік, садақаға келейік, бірдеме осы үйге әуезанып келеміз. Жетіп келеміз, оны келін қайтып отыр демейміз. Сау болсын, мына келін де жақсы ондай. Келін нашар болса да ойбай қабағын түйіп отыр ма екен деп бүйтесің ғой. Жоқ, біз жетіп келеміз. Осы үйден шай жейміз, ет жейміз, жатамыз, сөйтіп кетеміз. Алла міне осындай інім бар, інілеріміз бар. Айдостың үйі де солай. Айдостың інінің үйі де солай. Осы екі қара шаңырақ қалған, қалғандар өзен дейтін жермен дос, осы ұштаған дейтін жаққа көшіп кеткен. Осы үйге келеміз, аунаймыз, қонаймыз. Иә. Бұл енді бір мәселе ғой. Ертеңгі осы мерекеміз жақсы өтсін, абыройшылықпен өтсін. Иә. Иә. Соған бәріміз ұйымдас атсалсайық. Иә. Бәріміз де қатысамыз сірә. Көрерменіміз көп болсын ертеңгі дегім келеді. Ал бәріңізді де аман болыңыздар. Алла қолдасын. Жастарыңыз ұзақ болсын бәріңіздің де. Иә. Жастарыңызға жете беріңіздер. Кәкенің ұрықтары жиылып жүре берсін. Алла тағала қолдай берсін. Мен айтатыным. Сосын енді осы бір ініме енді жасырып берудің не қажеті бар ондай деп та. Бір
Özüm köptün reza bolup jürgen inime dostu. Kaytsam bolat deyin men pensiyanı alamın go. Sonda da mine kelinden jasırıp razmerin aldım. Ya. So şalvar qayda? Şalvar üçin oturamız şalvar. Osı razmerin jasırıp alıp kelinden. Tırıptın kostüm şalvarın kiyizgim kelip tur. Mine reza bolganım sonday. Ya. Ауқты. Мен мен Аминаның берген таразын берді. Дұрысно. Аминаның берген таразын берді. Дәнер. Шегін бәрін өлшіп, өлшетіп алдыптым. Салмаған ба? Иә. Иә. Сосын. Мына жа келін жоқ қой енді. Келінге әдемі көйлек кесін деп Амина келінге көйлегім. А, үстінде тосын жаным. Тек ата-бабаңның ата-бабаңды насихаттап сүйіп жүре бер тек. Алла аманет, аманетсін. Ұрпағың аман болсын. Бәрімізді амашылық тілеймін. Бәрімізді басым аман, деніміз сау, бауырымыз бүтін болсын. Бердіхан, көп-көп рахмет. Алла қолдап жүрсін. Құлағың қалқып, аман-есен жүре бер. Бір күні менен сөксіз сатасың. Ал, бәрімізге жақсы амашылық тілеймін. Ертеңгі күнімізді жақсы өткізуді Алла нәсіп етсін. Жақсы абыроймен тарайық. Әйтеуір, ата-бабамыз қолдасын. Алланы бірінші Алла қолдасын, ата-бабамыздар сүйеуші болсын. Болсын мен айтайын дегенім. Қош келдіңіздер бәрі. Мынау енді Өмір атамыздың осындай дастархан жаңа осындай шараға жиналып отырмыз оларымыз. Енді сондай атамыз шебер, жыршы, сондай өнерлі адам болған ғой. Осындай келіп бас қосып отқандарыңызға енді көп-көп рахмет. Иә, мына жыршы балдар, балдарыма енді бәріңізге сәттілік тілеймін. Осындай шараларға бас қоса берейік, тек аман болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш, қуанышты дастарханда кесе берейік. Ал осындай қуанышты шаралар жалғасын таба берсін. Ал. Аманшылық бәріңізге. Мына сөйлеп отқан кісі сәулетші Өмір Қарауыл деген 89-шы жылы Маңғыстау газетіне мақала жариялаған өмірдің шөбересі Назарова Зәмзагүл деген апамыз бар. Сол үшін жолдас. Дұрыс айттым ба сізге? Иә. Иә. Мұхаммед берер бізге күшін қандай ерлердің әр уақыты біреуі жоқ кәпірге сілтеп қылыш ұсынғандай әй әдесе шықтым шауып Басына кім шыдар ер әлейдің мынау алмасына Әй бұрынғы қариялардан қалған нақыл бүрде қасты қылмай деушет жолдасына Ау жабуын жаман түйе жалмап жейді қас жаман көз алар тады жан басына Ер болсаң әй елің үшін қызмет қыл Пайдасын итте жасайды бір басына Ал қош келіңдер дек. Мына бауырларым Алла разы болсын. Бауырларымыз аман болсын, қадамдарың оң болсын. Ертең абыроймен жақсылық өткізейік. Осы біз осы ауылдың бірілік еткен қызымыз енді. Бауырларымыздың тілегіне де қосыламыз. Қош келіңдер. Абы айтып отырық қой. Мына кәкеміздің қасиеттілігін, аттегі жөнінде, шеберлік жөнінде енді жатқан жер жайлы болсын. 8 қырлы бір сырлы жігіт болған болды ғой уақытында енді.
жырларын тыңдап қарасаң, тіпті кемі жоқ. Осы жырларымызды насихатталсын деп келе жас ұрпаққа құлағына сіңсін деп жас деңгейінде 40-41-ден асырған жоқпыз себебі. Жастар кішкене үйренсін деп, жаттасын деп осы Бердіханның інім бастап, мен қостап осы шараны бастағанбыз жылдың басында. Жылдың басында бүгінгі сәт түсіп тұрғанда бұйыртса, бүгін ертең Алла қуат берсе, бәріңе де тек үлкен шабыт берсін. Жақтарымды алмасын, мана да айтып кеттік қой, мәкең мен жетекеңе. Осы кісілердің арқасы біздің осындай кітап шығарып, осындай диск шығарып, осындай сөздерді мына жыршыларды облыстық емес, аудандық емес, республикалық деңгейде өткізіп жатқанымыз осы ағаларымыздың арқасы. Осы ағаларымыз жазып кеткенін біз алып қалып, келер ұрпаққа жалғастырып отырдық. Әлі мына иман досын көрбай деген жиеніміз айтатын еді. Мен осы кітабын шығаратын болып, жыр жинақтарын жинақтап барғанымда 70-тей жыры бар еді дейді өмірге келгенім. Менің тапқаным 22-23-тен аспай қалды ғой. Содан Қазан қаласына жібергенде, содан кейін қайтып кеткеннен кейін енді көңілімді қош болмай қалған шығар, енді әркім алып кеткен болар. Енді Сұлтанбек дейтін құрдасыма апарып, баспаға апарғанда Сұлтекең 50%-ын жазбаймын деді. Мынаның бәрін неғып кеткен деді. Менің алдымда ешкім қозғамаған енді бұрай. Үйде жатқандары бар жаңағы неғып, тарихи. Соны ол қалды сол күйінде. Сол біз қолымызға алғанымыз 20 шақты жыры болды. Соны іздестіріп тауып, сол кітап қылып шығарып, халыққа таратып жатыр. Тамдарында әлі де зерттеп жатыр, әлі жалғастырамыз енді. Шүкір өсі өніп жатыр екен. Алла қуат берсе, шалдар қолдап жалғастырудамыз енді. Барымыз жақсы. Бұйыртқан енді аман болса, талай жерге барамыз деп ойлаймын енді. Талай берекетті алады. Бәріңді тек Алла қуат берсін, өнерлерің өсе берсін. Қаламгерлер қаламдары мұқалмасын. Қуанышты күнде осындай жыр жазасында біз сіз болып көргенде амандасып жүре берейік. Үлкен қуаныштымын. Осы шараны өткізу бір арман болып жүрді бізге де. Сәт түсіп тұр енді. Төсегімізді көсіп жата алмайтын едік. Түгендемей қалды, шалымыз неғып қалды деп. Кейінде қалып қойды ау деп. Шүкір енді көсіп жата шығармыз төсегімізде. Моя. Мына шара жалғасын таба береді ғой. Мынау енді бірінші ай қош келдіңдер қонағасы. Рахмет тілегендеріңізге. Уақыттарыңыз бөлді. Аманшылықпен жақсы күндерде келісе берейік. Мерекені жақсы өткізейік. Жақсылап жақтарын талмасын. Жырлай беріңдер. Жақсы күндерден, жақсы биіктерден көріне беріңіз жігіттер сендерді. Аман болайық жігіттер. Ағалар. Бәрімізде қош келдік барша қатысушыларға. Сәттілік тілеймін. Өмір атамыздың жырлары насихаттана берсін. Енді мына өмір атамыз ақын жыраулығымен қоса бәйгеге ат қосатын сейіс адам болған екен. Сөйтіп 1906 жылы арқада өтетін бір үлкен аламан бәйгеге өзінің талай жыл жүлдеден бәйге алып абыройын көтеріп жүрген бір екі атын апарған екен. Сол мынау өмір атамыздың жолда келе жатып қарагер деген атымен сырласып келе жатқан кезі екен дейді. Келтірген тіл көмекей жақтағай шайырдың жұмыс міндеті қиыннан жауап таппағай ал жігітке оңай шаруа емес атам бір баптап шаппағай жүйрікке тұсау болғаны бермесе алла бақтағай ал жануарым қара кер кәрлік келсе шаба бер шабушы едің шалғайлап шыққан бір сайын қара тер сенен де басқа атым бар ей қасиеттедің жануар шаппайтын болсаң хабар бер салғалы сені келемін көп жиналған алқағай шабу жидың шаршамай бәйгіні қанша көрсең де құмарың жүрген тарқамай сен келесің керіліп мен келемін желігіп жандаймыз жүрген ерігіп ұялып қабы ай жүрмейік өзіңнен зорға кезігіп сол
Алқаға барған сапарында үміт артып отқан екі аты да Алланың қалауымен көз жұмған екен дейді. Сонда мына өмір атамыздың қара кер деген атын жоқтап атқан кез екен дейді. Ана Арқаның жойын тойын аралауға Шыққан біз қырық жігіт маңғышлақтан Аспанның көзі жаңбыр жерге түсіп Жолымыз жайлы болды ау көпке жаққан Бірақ та ісімізде болды қате Құш жүйріп қолдан кетіп жаздай баққан Деген сөз бірдің атамыңның ара Түсінген жан болмады ау ерген топтан Ішінде бұл қырықтың қырланатын Бұлар күн түскен кезде бастан оқтан бай жігіттер шаман бүгін обайлаған бұл заман талай оң мен сол айналған дүние ат бодауы ештең емес қиян бол тәмелі боп қол байланған қарагер ажал құштау тойда қосып семіздей салғанымнан болдау оса әлі де талай топтан аралармын кетпесең ай бақыт құсы бастан ұшып ай арқаға барған сапардың сәтсіз болғанынан аразыланған өмір атамыз өзінің жақын сырлас ағасы Құлмағанбетке былай деп мұңын шаққан екен Ойласаң ақыл табасың Айдын да айдын күлдірдің Өй балдыр алдыр ағасын Қиындағы алма сылыштың Татпасты білем ай табасын Арада жүрген ай дұшпанның Қандырды білем ай табасын Құс төресі бидайық Қанатында кезсе қазалмас Қатарда жүрген ай қаттаттан Екіде қолы болмаса Қаса қатын ай сазалмас Асқарда сарай асқартау Шалғынынан пайда жоқ Басынан бұлағай аспаса Алты қарыс ақмылдағы Тимейді басқа пайдаса Дұшпанға оғын ай атпаса Төрт құрлап соққан ай көкберін Толқымай сауыт бұзарма Есіде сыздабай соқпаса Несіне жігіт жігіттің Адасқан жерде осындай Бір ақыл ойлап таппаса Жақсал, қадырымды бүгінгі мына Маңғыстаудың аспанының астын оның ішінде үштағанның үстін дүбірге толтырайын деп келіп отырған жер жерден атой салып ойнақшып келіп отырған майтаннан бауырларым замандастарым жыршылар бәріңе де ертеңгі күннің дүбірі жүректерін қобалжып отқан шығар алыстан көрінген шырақтарға қарап сол алдарыңда тұрған үміттерің жарқырап маңдайларыңа құтты болып бақ болып дарысын енді қасиетті атамыздың сәулетші ақын деп жатырмыз ғой бүгін сенде бәтін көзі ашылған кәдімгі таптаза әулиенің нағы өзі сол әулиенің сіздерге арғы бергі заманда да шарапаты тисін ұрпақтарыңа дарысын ғасыр мен ғасыр жылдар жылдар алып кететін үлкен толғау мен замананың толқынына ағысына ертіп алып кететін біздерді үлкен көшке жолға салсын деген тілегім бар ұрпағы да аман болсын ел халқы да осында отырған бүткіл ұштаған да соның шарапатын көрсін басымыз аман женіміз сау болсын әумин әнекей алла разы болсын енді құрметті қонақтар қош келіп жатсыздар біздің анда птс телевидение түгел келіп орналасып жатыр екен сосын ғалымдар да келе жатыр осы жерін ас қайырамыз ғой сосын конференция бір сағат жарым екі сағат болады содан кейін келіп осынан ет жейміз ешкім ешқайда кетпеңіздер қонақасы бар енді кішкентай хабарландыру
Мына жигиттерге де кыздарга да энди өзүм булай да айтам го. Эң басты биздин максатыбыз өмүр каралынын жырларын насихаттау, экинчи адилдик орнотуу ошо жырда. Анау ананын шакиртине берди, анау ананын уруласына берди, ананын жерлесине берди деген сөз жокко чыгаруубуз керек. Өткөндө Жетекеңдин концертинде де 11 саат концертти толук түшүрүлүм жасап, бир өмүрү аң айтылмайтын кылып тикилген эфирде бүткүл халык менен түгөл шишилди. Жетекеңдин адресине эч ким аң айткан жок. Энди сонымен бирге ол энди үкмөт каржыландыргандан кийин ул жерде кадимгидей дурустап туруп толуккан жумуш жасадык го. Энди мына жерде өмүр ата урпактарынын атынан 5 жылды тигилип тур, 1,500,250,100 деген. Энди сонымен бирге кошумча кабарлап кетейин. Энди мен осы агайынымдын тою болгасын, я бир атамыздын жыры болгасын эмес. Жалпы эч ким бул кишинин талантына, шеберлигине айтылмайды го. Олег салам. Сонтан тагы да мынандай кошумча жүлдөлөр бар жетеке. Сүйүнчүлөп айтып коёй деп атырмын. Бабакул Сагал мырзанын атында 100 000 теңге жүлдө бар. Жана Атбегилердин атында жүлдө бар. Назардын атында бүлүк жүлдө бар. Абдахундун атында жүлдө бар. Биз Абдулла Абди хазреттерге деген жырды миндетке коштук го. Уштаганга келгенден кийин Абдахун жырламаганыбыз уят болар деп. Одан кийин Атырауда Сагызда Абдулла хазреттин урпактары жүлдө түгүп 82 жашар Абдулла хазреттин немереси каз таңертең 6:30 поезддан түсүп келе жатыр. Жүлдөнү өзү тагайындайт, жырды өзү тыңдайт, өзү тапшырат Алла кааласа. Сонымен бирге Акдаулет дейтин атамыздын атында жүлдө бар, калык акыны Саттыгул Жангабыл атындагы жүлдө бар жана жигити түгүл кызы бар куруктан тартып нардалган деп Амандык көкөм айткандай биздин ауылдын шалдары түгүл келиндерине дейин шебер экендигин айгагы Астанада Казакстан Республикасынын бас музейинде турган Маңгыстаудын 2 кийиз үйү, бирөө Табышыктагы Мереч дейтин апайдын кийиз үйү, бирөө осы кимдин өмүрдүн немереси Тажик дейтин кекемиздин зайыбы Бәли Ажар кызы, Ажар Әби кызынын атында да жүлдө бар. Биздин ауылдын келиндерине дейин шебер деп айткыбыз келип кошуп койдук. Одан кийин Узакбай Жыраудын атында бөлөк жүлдө бар. Сонун менен бирге Маңгыстау ауданынын акимдигинин атында жүлдө бар. Сонун менен бирге мына кишилер Каржау Бектурдун атындагы Бектурга салган тамынын урпактары болсо, энди Дорал Кулчуктун тамы дейтин там бар, мына жерде 4 кулактуу кадимги үлкөн пирамида. Сол Кулчуктун немерелери менен шөбөрөлөрү Дорал Кулчук Темирулунун атына жана атактуу Кожоназардын тамын салган Дорал улу Жылкыбайдын атына 2 жүлдөнү катар тигип алып келе жатыр. Энди соган караганда эч ким жүлдөсүз калмайт деп ойлоп турмуз. Энди жан жактан чыгып, жан жактан калмалап кошулуп атырбыз. Жакшы өтсүн. Аскайыр жиберек сөз экинчи дастархан келе койсун. Мен айтайын дегенім, биз жаңа осы ауылдын азаматыбыз, кашанда ауылдан табылат, жаңа ауылдын молдасы өзүнүн ауылдын жаңагы кайтканды койсатын, ону тамын салатын шебери осы ауылыбыздын өзүнөн табылат деп. Сол осы ауылдагы шебер ата тукума осы мине бүгүнкү болуп аткан өмүр караулунун урпактары түгүл сол жаңагы өмүр караулунун түрлүү чыгармачылык творчестволук туундуларын ашып айтып жакшы ғылыми кеше конференция болуп бүгүн сонун ас дарежесинде толгоолар термелер айтылып атыр экен. Сол арсаңда менин айтайын дегеним мен өзүмдүн осу ауылдын азаматы барыкмын. Менин агам Нур Шыңгыстан деген жигит өмүрдөн өттү. Сол жигиттин акесин сол жигиттин тамын саларда акем биз әуелден билетин осу жергиликте өзүбүздүн ауылдын жакшы шеберлери бар. Солардын бири өзү менен замандас, замандас болгон жашы кичирээк, 10 чак жаш киши. Осу өмүр караулдан шеберлигинин жалгасын тауып келе жаткан силем сәүлөтчүлүк өнөр жалгап келе жаткан өмүр караулдун улу Назар өмүр улу болот. Сосын одан сол дәстүрдү жалгастырып келе жаткан Назар улу Кулшагаз деген киши онун бүгүндөгү сол силемдин жалгасып келе жаткандыгын айтарым менин. Айдос Машанулу мине бул ауылдын эрден бери карай жалгасып жаткан осындай азем көркөм өнөр жакшы туунду жазуучулар керемет китеп жазатын болсо булардан анадай кез келген бир жакшы туундулар калып тур. Сосын жаңагы адеми салынган ғимараттар осылар мине жалгасын тауып келатыр. Сону менин агама жаңа заман боюнча советтик дәврдин кезеңи энди сосын мана сәүлөт өнөрүнүн сал кичкене жаңаша менен ушташтырылган кезинде салынган төбөлү кыйма тамсал агам 27 жашында өмүрдөн эрте кеткен эч соган акем бир жакшы тамсалгысы келип сосун сол кездеги салынган төбөлү там мына казыркы Жетибайдын улуу тасынан салынды.
Bırak tövbeli tam etip, özünün osı kısının şeberliğimin sapası SM'deki keremet kılıp ornatılgan tövbeli tam var. Ауылымыздан 2 километр жерде Жандай қауымы деген бар, сол жерде орналасқан. Бұл кеше шыққан осы Бисмилла деп кітаптан қалай еді? Бисмилла сөз бас. Бисмилла сөз бас деген кітапқа суреті енген екен. Сода жаңағы кескен тастан салынған сөзін күмбезін порттың жеңіл тасынан әдемі қылып шығардық. Сол шеберліктің бәрін жаңағы біз Құлекең дейміз. Сол Құлекең деген кісі өз қолымен жасап шықты. Сол айтайын дегенім осында шеберлік бастау алып, жалғасын тауып келатыр. Өмірден ертерек өтті Құлекең деген кісі. Тірі болғанда сондай керемет туындыларды мынау заман кеңген заманда жақсырақ тағы да өнер туындыларын шығару мүмкін емес. Біздің қазақ қазір кішкене бұрынғыдан гөрі еркіндік алды. Сондықтан да бұл жақсы өнерлер шығаратын еді. Бірақ енді орны бар оңалар із жалғасы батыр. Енді бұл атадан тағы бір поколениеде міне Айдос деген жақсы шебер шығып тұр. Соны айтайын деген бұлардың аталығынан жалғасып жатқан осындай жақсы дәстүрлер бар. Енді айта кетерім, 165 жылдыққа ұйымдастырылып жатқан мына ұрпақтарының, Бердіхан сенің де атаң, мына ұйымдастырылып жатқан шараға өте керемет болған. Танымдылық, біз де өзімізше әр жерден оқып жүреміз, бірақ мен өзім ауылдасым болса да Өмір Қараұлы дегенсің, дәл осындай дәрежедегі жете білінкіремейм екен. Естіп жүрмін, ана керемет, ана Шойынбайдың тамы деген, тәжірибеге салынған тамдардың керемет екендігін көреміз, тағы басқа жердегенді бар дегенді естиміз. Бірақ бұл кісінің туындылары өте көп екен, шығармашылықтары керемет екен. Ал осындай жалғасын таба берсін, ұрпақтарына жақсы жетістіктері бола берсін ұрпақтарына. Әмин. Аманшылық болсын. Періштелеріміз, сен әулиеге айналсаң, Алла тағаладан түкке келеді жүрекке. Сол кезде сен Алланың жаңағы нәпсінің жеті сипаты бар ғой. Нәпсі амара, нәпсі лауама, нәпсі мұтмайна, нәпсі разия, нәпсі мәрзия, нәпсі камалия, сафия, нәпсі камалия. Міне осы жеті сатысына көтерілгеннен кейін сен әулиеге айналасың. Құдайменен тікелей ортада байланысың орнайды. Міне осы шумақ бір айналдырған алты жолды бір ғұламаның таңғалғанын көрдім мен. Мынау алты жолда дейді, мынау адайдың шалы дейді. Құранның 6666 аятының мағынасын 6 жолға сыйдырып жіберген дейді. Міне Өмір деген кісі сондай адам. Құтты болсын тойларың. Барын, бауызың сан қырпыс, ой, әннің дөресі ғой. Реквием, реквием. Әй, бандарым, өй, құлағы айда. Барын, айчеш. Айчеш, келді ме, келмеді ме? Жоба, соқына. Атым Геннадий үшкі Шабамын көңілді ашып немін үшкі Нестойтын астыретті жеті түуге Азырақ ойнап күлмей малады үшкі Ұрғы азыр қия қатыра сағира Үлзіра нәзира нағима бәл Әші кейдіғыз ай жанай Бәл кейдіғыз бал жанай Шашқалдың сәлима Үйген тайыса Толық сағыным мұрыуда Қайда кеттім сәулемай Тыңдау шығыр айсын ай Әрбілу тебе аға Рай! Қарағым айналайын чорны көзім Никогда не забуду айтқан сөзім Ұқтары үтіреті сұрттар түліп жатыр Сен өзің қайдан туған үші сатың Ядыр қия қатира сағира Үлзіра нәзира нәғима бәді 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 Ha ha ha.
келінің аты Майра ғой. Иә, иә. Иәлі біле өте бе, ақ Майра. Ауылға айтасың ақ қой, оны да аға болды, ауылға айтасың. Дау шетеме жетпей ма? О, Хазаури! Сенің үшін Жиені жақсы қандай қазақ үлгілерін жарылғайды. Алдымыздан шығып, құшағын алып, аға қош келді деп атсындар мынау. Жаңа мына суреттер шалдың қоласайындар деп, мынау шаңырағын құтты болсын. Жаңбырбек. Жаңбырбек. Ақ жаңбыр. Ал енді мына, мен осыдан 40% ән салғанда мына жерде аға қара құлып болып еді. Мына құлыптың орнында жоқ. Мен қара құлыпты өлең айтқан байғұспын. Қой жоқ қой, мен емес қой. Мына бауырдан сатып ал деймін деген ағамыз мына сайрап отырған, қақылдап отырған. Әй, қой! Айқайлайтын, ауыт-ауыт айқайлайтын, адай білем дегенде, бұл адай ағасы, ананың баласы. Сау бол. Ғарифолла Құрманғалиевтің шәкірті бірден бір қазіргі қалғаны үшін. Көзі бір түйір. Бір түйір, көзі. Мынау енді Қарекеңнен кейін бұл енді бәрі шаруа не үшін керек? Бұлай ойлап қарасам, ұрпақ үшін керек, сіздер үшін керек. Сіздерден кейінгі ұрпаққа керек. Мына кәкелерім соның бәрін мына жаттап ашып көрсетіп кетті. Сендердің армандарың жоқ осы көріп отқан. Біз алпыс жеті келіп көріп отырмыз мына нәрсені. Сондықтан да Мұратжан мына айналдан шалдың баласына құтты құрма болсын деп көреді. Әумин. Елге берері көп болсын. Ұрпақтың алары көп болсын. Сосын мына жаңа айттым ғой мен қара болып тән салып едім деп. Жаңа мына інім айтады бауке залға кірдім ең соңғы орында отырдым. Ішім жылап отыр қайтейін. Анау нән сахна Қазақстан иеленген оған бір жағы қуанып отырмын. Мен келгенде қатар қыз жігіттің бәрі қазір мен сияқты шал, кемпірлер сарғарын бәйбіше, әже, ене, құдағай әтөріне керек кеттік қойды қасын. Құрды да келіп шөрі мінгізмесін қойды. Қойшы. Ал енді мынау мен қуаныштымын осы көргеніме, алыстың ағайынды көргеніме, дәмдес болған мына төрді көргеніме, шаңырақ көргеніме, үлкендерімге Алла қуат берсін. Дидар берсін. Жақсы ғұмыр берсін. Ұрпағы ұмытпай берсін. Ал ана ертең шабатын Мұратжан тай тұяқ тұлпарлар Бердібай қайда? Бар. Менің көрген Бердібай бұның қатарды көбейтті. Қайда Бердіхан? Мына осы мына өрім жерде мына бір 3-4 бала келіп отыр. Жаңа мына інім таныстырып жатыр. Бұлар менің мына Светқан інімнің балдыздары. Жұрсұлы сырдан келіп отыр. Жұрсұлы сырдың сүтелері. Сол мына ішінде баланы танып отырмын. Өткен біздің дода болғанда осы үйде бала бірінші орын алды.
Келинчи. Келинчи. Анда өзү баш жумдап кетти. Я аэропортта сен саздың го. Ма көп аттым. Көп көрмөк күн жок бар. Бир апасын багыпсың алып берет го. Апасын алып. Ал айналайын, бәрің нұр жаусың талаптарына. Өз күнбай атаңның шөп шөбірес. Ей, айналайын, тә. Бұл кімнің баласы сонда? Кімнің баласы? Сон, әнелер төлеп бараны білемін. Енді мына балдар да жаршы балдар ма бәрі де? Бәрі, бәрі, бәрі. Талаптарын нұр жаусың. Елмира жаңа мергенің қазақ болған. Ей, бая, өткенде келіп кетті Елмирден, ай, айналайын. Ал енді мына бәріңде де үлкендер ме Алла айтты қуат берсін, жастарың атталап берсін. Алыстан мына Атыраудан келген бауырларым, елге тойға шақтыққа келіңдер. Ал аман болыңдар. Ал Мұратжан, нағаш дейтін қай уақытта дархан кең ғой жүйелішін айналайын. Сен қазір ауылдағы атпады азаматтың бірісің, ізімізден кеткен Алла жары болсын, қуаныштарың құтты болсын. Біз түнге қазір ауылға кетуіміз керек. Менің келіншегім Мұратжан шалдың баласы. Роддомда тұр келіншегім, роддомда. Аяғы ауыр еді. Алла Алла қуат берсін. Соның ауылдың әкімі болып, милиция болып талмады, әкесінің мекені, бірақ табамыз Құдай сақтасын. Аламан болайық. Мен болдым бауырларым. Ой, сау болдың. Менің де кім айтады дейді өздерінде. Айдарын ақыл бекжан, сізге мен рахмет. Тарықтан осындай жол бастап бізді алып келді осы жерге. Аға көңізді. Деріңіз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Мындай үлкен шараны ғылыми дәрежеде өткізіп жатсыздар. Өте қуаныштымыз. Біздер сол кең жойдан келіп атқан жаңағы Виктор атаның ұрпақтарымыз, 3-4 атадан келіп отқан. Ертеңгі күнімізге сәттілік енді. Жыршы жігіттерге, қыздарға енді бәріне де сәттілік тілеймін. Көп-көп рахмет. Ай, сау болыңдар. Жалғастырайық. Ақылбек құрдасым отыр. О! Сосын Атыраудан келген ағаларымызға сахнаға шығып, екіншісі сөйлесін, біз апаларымыз сөйлесін, сонымен сонымен дейін ақтай. Ал. Айтөрсін аға. Құрал сұрма, құтты болсын баршаңызға. Енді мұндай ұлы кісілер жақсының аты өлмейді, ғалымның қаты өлмейді деген ертеден бар ғой. Бұндай кісілер айтылу керек елдің аузында, ұлықталу керек. Осы уақытында ойлайтын едік, осы кісілер қашан бір елге белгілі болып, бұрын халыққа белгілі адам, бірақ қазіргі ұрпақтар біреу білсе, біреу біле бермейді деп. Сол бала кезімізде жа Мұрат Өскінбаевтың үйде үн таспасы болды. Сол өмірдің көп сөзін осы сол Мұрат атамыз бізге жеткізіп кеткен. Сол кісінің айтуында тыңдап жарыққа шығарып, мына жерде Сұлтанбек деген бауырым отыр. Кәкем. Кәкем, кешіресіз де, кәкем. Бауыр деген ненің кісісін айтып отыр. Кешір, кешір, кәке. Мен кәкем отыр. Осы кісіде көп еңбек сіңірді осы өмір атамыздың шығармаларын жарыққа шығуына. Ел үшін туған ерлердің сөз білген жанында хақы бар дейді. Алқа жанағымыз, Сейітқали ағамыз, бүкіл қазаққа ортақ тұлғалар келіп, жыр сайысын ұйымдастырып, сонау арқадан, сыр бойынан іншектер келіп жатыр міне інілеріміз. Ол сенің атаңның сөзін ол арқада, я болмаса сыр бойында орындалып жатыр деген ол қазақтың бір тұтастығын бір тұтастығы деп ойлаймын. Және ол жақта сенің атаңның сөзі орындалып жатса, оның даңқының алысқа кеткенін деп түсінемін. Ұлтаудың баласы қайтып айтады дейсің. Ұзақбай атаңның сөзі. Қайсы бір жылы осы Ұзақбай атамыздың жыр сайысы болған кезде Қарағандыдан осы осы жерде соған қойына Аманжол дейтін інім отыр, Атыраудан осы жігіт келді. Аманжол 16 жасар. 16 жасар. Ұзақбай атаның бүкіл жаңағы зырлан бәрін түгел жаттап қалған сол кезде. Солында жаңағы Әділғазы болып отырып мен айтқан сөзім бар еді. Бұл балаға бермейін деп едім, бірақ тартып алды деген. Бүкіл пайғамбар тарихтарын түгел қай жерден сұрасаң да бәрі.
Anan jol kol götürüp koşur ama ülkendir korkusu gelip otur. Bugün de kazır консерваторияны бітіріп, жаңағы магистратураны бітіріп келіп қазір. Жылойда өзің елінде Атырауда жұмыс жасап жатыр. Содан тағы бір ініміз келді. Кім еді аты? Ұлтаудан. Атың мен кеше іншектің аты мен. Ботпайдың аты мен. Доскей. Иә, Доскей, Ботпай деген іншек. Өзінің елінің мақамы мен Ұзақбай атамыздың қарындасы. Жамбарында жайнайық. Сол мақаммен айтып берді. Бірақ енді мына Ұзақбай атамыздың маған өзі сөзі сондай жүрегіме жақын деп. Енді ол бір қияс еттегі Маңғыстаудың ең кішітіміз ғой Қазақстанда. Сол анау Ұлытауда шырқалып жатыр, Сыр бойында шырқалып жатса ол бізге мерей және қазақтың бір тұтастығы деп түсінеміз. Ал келіп отырған іншектер, қадамдарың қайырлы болсын, келі Маңғыстауға келді. Шашаларыңа шаңдық басын, аталарының аруағы қолдап кеттің. Маңдайларың жарқырап, әңгіме жүлді де емес қой, жүлді де емес. Аталарының аруағын сыйлап, сөздерін жаттып, келіп отырған. Қайта-қайта жүлді алып, қасым қан жүлді де емес қой десе, қарғандарыңдың ниеттерің, енді күн қақты адамдар ғой бұлар енді. Күн қақты, мен ежелден, ежелгі күн қақты. Сосын ба жарға құлақ жастыққа тимей жүрген Бердіхан. Құдама рахмет айтам. Қайда Бердіхан ба? Иә. Нағыз жарға құлақ соны айтып отырмын ғой. Соның арқасы ғой бәрі жинап отырмын. Иә. Ай, сау болсын. Сосын жаңағы мына Светқали ағам екеуміз әңгімелесіп келдік. Мына қалжыңда отырып Сұлтанбек пен Марасқа. Давай бұлым, бұның атағы болар, адай ұйыққа талай салды ғой. Талай түсеміз әлі бұламын болса. Осы ұйықтай мекен деп бір бірімізге айтып қойып едік мына. Бірақ енді қанша дегенмен тұқым ғой. Ұйықтамайды екен. Иә, атаунаған жерде түк қалады, нарауынаған жерде жұк қалады деген. Ал құтты болсын, оң болсын бәрі де, ақсақалдар баршаңызға да. Осы ниеттес болып келіп, көрудің өзі де жақсы ниеттес болуда. Оның да үлкен мағынасы бар бәрінің де. Құтты болсын, оң болсын, қарыштап алға қарай. Дамый берсін, жаршылық дамый берсін оның үстінде. Баршаңызға рахмет айтамын. Сау ол, рахмет. Ал, сый аяқ шай ішейік қазір. Бердіханға бүйтіп әзілдеп жатырмын да. Мына Голландиядан 120 метр адамдар табылып жатыр ғой енді ертедегі заманда адам ата қабананың. Бас сүйегінің үстіне үлкен саты қойып жаңа екі жағынан. Адамдар кішкентай бас сүйегінің үстінде жүр ғой, көрдіңіз ғой бәрі баршаңызда да. Енді адамдар жыл сайын кішірейіп келе жатыр ғой. Енді айтамын да, ертең мынандай ұрпақтарымыз өлсе осы макетті таңғыла қоярсың деп. Соны жаңа ноябрьдің кезі ма? Соны бір жерге түскенде Шалқыбай да бірге барған екен. Шалқыбай. Сол Шалқыбай ағасына ұрысыпты. Аға жүрісің не мұның? Жасың 70-тен асып кетті, өзің 80-ге жақындап қалдым. Күн болса суық. Ат жаратап деген еді, балдарға бермейсің мен, не қылайын деп жүрсің еді. Шаршайсың ғой деген, аяғы ұрысып отыр ғой. Келген еңбегіңе жүлде алсаң жақсы, жүлде алмасаң тағы не болады. Сонда мана жетпіс әкеміз айтады дейді. Жүлде алмасам алмай ақ қояйын, Аманияздың баласы ат қосып жүрген атағы да жетеді деп. Соны айтқан ол жыршылардың бәрі де қатысып кеткендің өзі де үлкен мәртебе. Маған да керек сөз екен мынау өзі. Мынау Сыр бойы Арал өңірінде Жақсан жырау дейтін атамыз өткен жырау. Соның ұрпағы мынау. Әкесінің ағасы Бәйдегі Жақ Тәңірбергенов деген жырау ағамыз болып, марқұм болып бітті ерте. Мынау Айбек дейтін қазір Арал өңірінде жырдың иесі болып жүрген. Мынау содан кейінгі поколение. Бұлар да тұқым қуалайтын ауру бұлар. Мынау Қасым Қан деген. Бұл да сол Аралдың атақты жырауы қазіргі. Жаңа мен Пілбас балдызым бар кім деймін. Берік Жүсіпов деген. Соның балдызы. Бұлар да мына Аралдың жағынан Ақбасты. Әбжем Нұрпейісовтің ауылдары. Мен қуанаудым. Көп адам тікелетті кетіп қалады ғой осында. Рахмет алдық осындай мәдени шаралар жалғасын табы берсін. Жас ұрпақ осындай
senden arkalarında osunday önerge susunday bersin. Amançlıkta olayık. Yetenge kalganşa ikinci bölümünde jaqsı avel ötküzeyik. Ya. Awılğa osu jaqsı gündörde kelse berik. Rahmet barsanızğa da ya. Al jaqsı hormetli qonaqtar. Hoş geldiñdir endi. Jan jaqtan kelip atsıñdar go. Atıraudan kelip atsıñdar. Soñın bäri bol oñay şorba emes. Köpten beri bir arman bol jüret osu. Kekemizi kalay nasihattaymız dep, köpçülikke kalay jetkizemiz dep. Şükür soğun gele jetip atırıq bugün endi. Allah kuvat bersin. Bäriñde aman bolıñ. Kelip atkan jaşlarga sendergi sättilik. Tik mandaylarıña şaŋ tiymesin, şaşaqtarıña şaŋ jıq qoysın. Osı biziñ kakelerimiz jırlaymız dep kelip atkan. Sendergi tek kuanş. Bäriñde jüldeli bolıñ. Ne aytamız endi? Köp zat aytkım kelip turup, bıraq endi ayta almay turup, yetke almay turup. Өзіме де ризамын шүкір. Көптеген арманым еді, соған жетіп отырдық. Ялла, аста берекет арамға қанағат тілеймін. Ашаман деса олай аспанды ашқалай. Нанымды да көп қой, қышқы жаманды. Аллаһ. Кеңесі жетті дайындай болсын. Ойлап қоямын. Қошеметтеріңіз болсын. Балбай Қуадыш. Astana Kalası, Yelorda. Jene sonunda birge, Atırau oblısından katılmış üçün bütkü.